Нәрседен башларға дегенде, мен хатта қоушап та қалам, чөнки қойсы яқтан келсең де, кіріп шумасында ол океанға, Бегеев есімді океанға, ондан шықмаслық болып қаласың. Мәселен, 2007 жылда бізге насип болды Муса Джаруллах турында, Муса Бегеев деп айта алабыз, Муса Джаруллах деп айта алабыз, Ибн Фатима деп айта алабыз, Муса Растов Дани деп айта алабыз, аның есімдері көп. 2007 жылда айта башлағаным, фильм, документаль нәфес фильм түшіріге насип болды Бегеев турында. Шунда аның мирасын үйренген қой бір кішілер білен. Айырым алғанда ол Мәхмәт Бейгүрмез, ол Түркияда дин ішілері бойынша оларының вақыфлар деп аталайын, ол министр дәрежесінде кіші. Дин ішілері бойынша Түркия Жүмқұриятының министрі, біз аның білінде көріштік. Ол, қазір айтам, 88-ші ма, 89-ші елда ме, 80-ші елдің ақырында диссертация қалған кіші Бегеев бойынша. Яғни Бегеевні Түркияда көтәрі болып үйрені башлаушыларының мен ойлағаның біріншісідір деп, әмі мен оннан бір ел алда Ахмет Бей Канладири яқылаған болған диссертация Бегеев бойынша. Яғни мен шул уақыттан олар үйрені башлағанлар, хәм шушы фильм үшін интервью алғанда Мәхмет Бейден ол айтты, Муса Джаруллах ол бір океандыр дейді, үзе өлмәген кіші онда кірсе бата дейді. Міне, шоңа күрә менің бүгінгі вазифам бұл қафтауынан кемерек түгіл. Бегесін бұла сөйлеп язмышы турында. Айырым бір, бірінші кіші тұрмышын айтарек оқиғалар сыйғананды. Аның бар әлі мирасы да. Мен мінәм интерештім, бүгін біздің тема берілген бет аның тұрмыш ел хам мирасы деп. Мені ексінден шектір біләштіп, мен сөйлеп қарармын Аллаға тапшырып. Аллах тағалам тіл ашықшыларым берсін. Муса Джаруллахның туған елі ұқ түгелгіне мәғілім түгіл. Мен аны 1875 ел деп көрсетем. Неге десегіз, чүнкі КГБ архивлары деп әйтемінде. Онда Бегеевнің өз құлылары білен езған документлары сақланған. Шында ол көрсетті 75 ел деп. Әмі қойбір башқа мәғілуматларға көре 71 деп те көрсетушілер бар, 72 деп те, 73 деп те. Хар халде, мене мен бір датыға тұтынды да, 85 деп көрсетем. Ростов-на-Дону шахырында имеш туған дейлер, әмі қойбір мәғілімат бойынша юлда туған. Әтенілері ауылдан шахырға көшінген уақытта, ма, нешектір шынды жылда от арбасында дейерлік. Хәм ғымыры бойын сәферді жүрген кіші, бәлкі шул туғанынан ұқ язмыш шулай тағдир шулай құшқандыр жүрге. Муса Джаруллахның тұрмышын үш зур үлішке бөліп қарап бұла. Аның бірсі шул туғанынан алып, бек зур өсмір шағынан ол енді дини ғилім істеу юлына шыға. Міне шул тақсил, яғни ғилім алу дәуірі 1904 жылға қатылы давам етті. Бұл арада ол Қазанда да оқып қарай, Қазан мәдреселерінің бірсінде, андағының абысы оқыған бұл, абысы яны әні әнесі жібереді. Ең бірінші аңлайбыз енді ғайледе. Бірінші, дини ғилімнің негізлері ғайледе берілі. Шынан соң әнесі яның үстінден тұрып, үлкен ұлы янына жібере Қазанға, Қазанда аңа ашамай, қайта кері Ростовдыңға, анда лицейме, гимназия мы шундай рак нәрсе оқып бітіреу. Аннары әнесе яны да үстінен тұрып, бек дин ғалим етіп көресі келе баласын, шоңа күрә уланы юнәлтті Бұхара яқларына ғадәттегіше. Анда да барып шыққаш Муса Джаруллах андағы оқыту тәртіплерін қабыл ете алмай, чөнки анда оқыту жоқ шындықта. Менә біз ойлайбыз, хар халда мен өзім турында айтам, мен лек ойлайдырам, менә идеал болған бүтін кіші, динли, диндар, намазда болған бүтін нәрседе, ол да гүл. Қоя барсаң мәдресе, қоя барсаң мәктеп, оқы, кір, рәхәтлен, Бұхара хәтіл, Бұхара, Самарқандылар. Мені туры келді Садриддин Айни деген бір кішінің қателер китабы білен танышырға. Ол советлар дәуірінде шыққан Садриддин Айни Муса Джаруллах білен шырдаш. Хатта туған елларда бік яқын. Менің ойлауымша олар хатта Бұхарада оқығанда көрішкен де болуға мүмкіндер. Мені шул Садриддин Айнині гіне алсаң, аның істәліклерін, ол мәдреседе оқыту рәуіші турында, методикалар турында, онда ни жыларға, ни күлерге білмейсің. Оның сөйлеуіне көре, мені де қол, күз алдыза кетіресі, бұрын кітапларыме қолын қалмай айтып,
Ашалар урта жерден окуй башлыйлар дейик. Ярты ыл утуралар бир жүмлө белен дейт. Бир жүмлө белен ярты ыл бахас куруп, мына автор нерсе айтырга тилеген. Шулда болду окуу. Жарылах албетте шуларны көрүп, анын нерсе бит көңүлүн кайткан. Казанда көргөн Бухара Самаркандтар анын кыялы була дүйнөвий билим алуу дүрүсүн айткенде Петербургга барып, ул юридический окурга тиле университеттерге кирип, эмме шушу Бухарадан кайткандан соң ул шуш тилегине эришүү үчүн бир умтулуп да кары Петербургга кете, эмме кире алмый. Менин билүүмчө латин тилин билмегенге күрө ул анда кире алмый. Бәлки себептери башка булгандыр. Эмме ул вакытта бит Османлы империясы бик зур үсүш дәрежесине эришкен була. Биздин хал белән чагыштырганда деп айтам инде. Ил буларак инде ул анын шүккен вакыты ул вакытта. Эмме Көнбатыш белән күптәннән илимтә корып килгән Османлы империясы төрле даирәләрдә, хәрби мөнәсәбәтләрдә дә, икътисадта да, белемдә дә инде анда эшләп килгән Европадан килеп мәктәпләр ачып, алар аны әлбәттә шукындыру өчен ачкан булганнар. Халыкны шулай итеп җәлеп итәр өчен. Әмма Көнбатыш дөньясы белән аралашу бик тыгыз булган Османлы империясында. Шуңа күрә уку йортларында яңа методикалы булганда, анда дөньяви уку йортлары булган имә. Безнең мәсәлән татар мөхите өчен ул акылга сыймаслык әйбер. Чөнки урус уку йортларына, империя уку йортларына безнең юл бик сирәк кешеләр генә керә алган анда. Менә Бегиев шунда шуларның бер мисалы инде имә шундыйның. Шуңа күрә ул китеп Истанбул якларына шунда укырга керә ул. Минем белүемчә ул харби училище дип әйтәбез, әмма училище инде ул исеме генә, ул чынлыкта ул югары уку йорты була бит инде. Имеш шундый бер харби уку йортына инженерный факультетка кергән була имеш. Һәм аның хыялы тормышка аша кебек. Әмма шунда Акыйгытзәдә үзенең якташы Муса Акыйгытзәдә, адашы да якташы да белән ул аңа абый булырлык кеше була инде Муса Акыйгытзәдә ул вакытта. Шунда күрешеп, танышып, аралашып киткәч, Акыйгытзәдә менә яшь бу җигиттә ниндидер бер сыйфат күреп аламы. Ул аңа әйтә, сиңа менә әлбәттә кешеләрнең үзара әйтик бер кахваханәдә сөйләшеп утырганын без беренчә тыргыза алмыйбыз, хыял белән генә. Әмма ул аңа киңәш бирә дини белем алуны дәвам итәргә. Менә мин аңлый алмаган нәрсә ул бер яктан, икенче яктан мин аны бик яхшы аңлыйм да. Бу мизгел Муса Джарулах тормышында иң хәлиткеч мизгел була. Мәсәлән, ул шул инженер булып каламы Төркиядә, кайтамы үз иленә. Без аны белмәсәк тә шундый кеше булган дип. Абыйсын беләр яки мә язучы булган дип. Захир Бегиев, Мухаммед Захир. Бегиевне без белмәсәк тә бәлки. Аның күзлегеннән караганда менә мин нихәтле тырыша-тырыша укырга кирдем, ниһаят үзем теләгән белемне алам һәм монда Акыйгытзәдә исемле аның бу инде минемчә татарда олыларны хөрмәт итү дигән нәрсә бит, дийме? Балачактан сиңдирилип килә тәрбия безнең шундый. Шул йөздән уларның сүзенә күнгән микән, әмма хыялын читкә куеп, ничек итеп менә дингә, ул инде динне тәтип караган бит инде нәрсә икән, дийме? Тәмен белеп, борынын канатып дип әйтимме? Шатмыша дип әйтәм инде. Инде күңелдә кайткан булган. Шулай да ул үзенең менә бу тормыш юнәлешен кисәк кенә шунда үзгәртеп җибәрә һәм Муса Акыйгытзәдәнең киңәшенә күнеп дини белем алуны дәвам итә. Менә шуннан соң башланды аның башланды дип әйтү дөрес түгел, бу гыйлем сәфәре чит илдә дәвам итә дип әйтик. Русиядә дәвре бетте, Төркиядә менә бу борылыш ноктасы, тормыш мәсьәләген сайлаган бер мәл. Шуннан соң аның олы сәфәре башлана. Дини гыйлем истә. Ул әйләнеп чыга Мисырдан башлап, менә күз алыгызга китерсәгез дөнья картасы имә. Иң көнбатыштагы ноктасы Мисыр Каһирә Әл-Азхар университеты. Иң көнчыгыш ягында иң җирак нокта ул Хиндстан була. Шунда хәтле менә шушы ике араны айкап чыгып, 1904 елда ул ватанына әйләнеп кайта һәм шул елларда менә аның язма мирасы безгә мәгълүм шушы
1904 жылдан. Мына ушу жылдан бери алган китаптары жаза баш, китаптар бастыра баш. Ушул биринчи чыккан китаптардын бирсинде ул айта: "Менде шок катыпты, кайфым кырылыпты, кайтып түштүм бу узур сафардан" деп атанама дей. Менде бу ислам, мына менин фикрим гана жеткирем инде, сүзгө сүз албетте түгүл. Ислам дүйнөсүндөгү билим берүү, мына бу диний билим берүү системасынын никадар никадар ишке ярамаганын көрүп, оңлоп койттум дей, өзүн көрүп дей. Хам ул айтат, биз шундай медреселерде дей, саф мусулман балаларынан шын кафирлер тәрбиялы идик дей. Хам анын бу сүзү бүтүн ислам дүйнөсүнө карай. Россия болсун империясы, иң таанылган Истанбул окуу йурттары, мул диний окуу йурттары, Аль-Азхар хатли Аль-Азхар болсун, мул эми Хиндистанда бик хазыр битинде хазыр экенде тышкы ислам дүйнөсүндө 2 диний ғылым үзәге бар. Бирсе аны Аль-Азхар, бирсе Диобанд деген шаһарда Хиндистан, хазыр ул менимше Пакистанга карый, Хиндистан айрылгандан соң. Менә 2 шушындай диний ғылым үзәге бар. Менә ул икисендә дә булган һәм шушындай нәтиҗәләр белән, күңелсез нәтиҗәләр белән кайткан ул ватанына. Шушының белән аның беренче тормышының беренче дәвре тамам. Башлана икенче дәвре, ул дәвам итә 1930 елга хәтле. Ул сәйер дә тоела кай вакыт. Менә аның әсәрләрен укыйсың, мәсәлән, кайбер китапларын тәмамлагач, ул язылган көнен, елын кайда язылганын күрсәтә, гадәттә имзасын куя. Ленинград дип язып куйган әсәрләре дә бар хәтта. 30-нчы елга хәтле түзгән. Менә бу дәврдә иң күп китаплары языла һәм нәшер ителә. Мәкаләләр санап бетергесез. Иҗтимагый эшчәнлек. Иҗтимагый эшчәнлек генә алсаң да, беренче кеше тормышына җитә торган. Менә мин шул фильмны төшергәндә, Төркиядә күрешкәнем Надир Дәүләт исемле безнең чыгышы белән татар булган бер тарихчы галим белән. Ул миңа бездә ул вакытта китаплар юк, алар хәзер дә әле бикни. Сирәк, әле алар чынлап тәрҗемә ителеп басылмады. Ислахат асаслары деген бір китап, бик зур қолын, мен шушшана. Надир Дәулет әфенді шушы бізні үйіне шақырып интервью алдырды. Ол айтты, мен Мұса Джорола шушы китапны туплап қалмаған болса дейді. Бізді татар халқының милли азатлық харекеттің, аның саяси харекет түрінде бірінсе білмесе. Яғни, аның әйтіргетілігені менімше, біз әлбетті білерек, шынки ол бары бір түрлі-түрлі шығанақларда ол мағлымат сақылған, әмі беге фан туплаған бір китап еді. Яғни китапхана бәріліп соғылып жүресі ұқ. Міне, неше ел, 6-шы елден башлап, бірінші мұсылман құрылтай өткәрілі пароходта. 15-шы елға қатілі болған бүтін саяси активлық, бүтін документлар шында жиылған. 15-шы елда, неге деп айта 15-та, шынки ол китапны 15-та шығарып қарыл, аны бастыралар, әмі цензура нәрсесі арқасында, донос арқасында ол китаптың тиражын жоққа шығарды. Міне, санаулығына экземплярлар есен қалған кітап ол шында. Аннары ана енді тағын бір қат шығаралар болса керек. Мені дұрыс аңлағыз, міне бұл кішінің бар тұрмышының тарихи яссылығы бар, әбар аның фәлсәфи яссылығы. Бұл мен мұны бік яқшы аңладым, диссертация язып, қойда аяқларға деп бергеленіп жүргенде. Мен біраз хәлшетке кетем, аннары мен ұнытсам, мен айтырсыз 4-ші елға керек қойды. Мен диссертация язында, мен диссертация язылғаны ол Мұса Джарулахның аның фикірлеріне, фәлсәфесіне бағышланған еді. Бірінші юнәліш еді мен диссертацияны кіртіп жіберуге тырышқан ол да болса, қазір мен айтам, философия религия деп аталау. Шундай специальность бойынша. Яқланыр деп ойлағаным, аны жіберділер Петербургқа. Әмі көңілім тартмедірейм менім, мүшләптір. Мен өлідірейм, сізәдірейм менің диссертация. Мені бұл китап, шул диссертация негізінде әзілген. Ши еді ол. Мен аны таныш көңіл білем, мен ішін мүшләдім деп. Емі, ғалимнер қорам нәрсені хүкіміне шығарылық түгіл ел китап, диссертация менім. Шоң көре, Петербургқа кеткенім білем, мені Аллахта әнішеті. Бік көрініклі ғалим алынды аны оқырға, шол специальность бойынша докторский совет жетекшісі. Хәм ол оқып, енді яры-яры оқып шығам, мен ашы депті шолтыратып үлгергені менім жетекшіге.
Рафик Мухаммедович Мухаммедшин. Аллах рахмет ясын, у меня орттан түртіп жүрді, жақла, жақла деп. Ама ол кіші Петербургта өліп кетті. Яғни мен ол жол ия болды. А мен айшап тір тынышлық келді демек дейш түгін. Анары ол диссертациямна Рафик Мухаммедшин мен тағдым етті әйдәләне. Социология бойынша, социология, религия. Кішісін де отапты шол тұрат дейді. Мен телефоннан сөйлешем, яғнымда біздің бір коллега отыра. Көпіне көрген кіші, харби переводчик, ғарап тілерін біле, өзі Риза Фахридин мирасы білен шығылен айды. Рустам Раисыш Бүкмахаметов, ұрыны жымақта болсын. Ол айты, сен нәрсе сөйлештің әлмей тәм диссертация яқылау тұрында? Кім білен Мухаммедшин? Нәрсе? Шу неге ме? Институтқа социологияға ме яқыларға дей? Нейтем шында құшайы. Сен жүлер ме сонды мен айты? Сен диссертацияң бі фәлсефе бойынша дей. Әрәмейтәсің диссертацияңа дей. Ни в коем случае. Міне ол менға юнәліш бері жіберді шул мәлді. Міне ол кіші тыңлап отырмаса? Тыңлап отырмай, ешітіп кіне тұра ол, мені нәрсе ешкен. Міне Аллахтан ешкі кетті. Оннан алда, мені мен нәрседен башладым бейт. Тарихи асылығы бар кішінің мирасының фәлсәфи яғы бар деп. Оннан алда, менға Рафиға бай Мухаммедшин енді шу. Кіртіп жіберген тарихшыларға Индус Ризакович Тагиров тарих факультетінде. Ең ұлтпат кіші енді. Кірдім мен бұлардың кафедрасына. Бар диссертацияның алда шында. Мені алдылар оқырға. Екі кішіге берділер. Түгілер оқып шықты. Қазір жиылды аларының шул кафедралары. Менің диссертацияны екі оқыған кіші шының бойынша хабар жеткере қазір. Рецензентлар деп аталайынды. Бұлар шығышларын ясадылар. Диссертация ұшаған. Әмі Индус Резакович айтты. Айдар әфенді дейінді. Бізге бітті Бегиевнің нәрсе ойлағаны қызық төгілді. Бізге аның кім білен аралашқан ол, нешік жықлаған ол, нәрсе ашаған ол, қоя барған ол. Міне, яғни кішінің тұрмышын бұла тарихи ясылықтағына сүрәтіліп, онда да жеткен ішілі-ішілі айтан бет бірнеше кино түшіріп бұла. Жаруллахның язмышы турындағына, тұрмыш елі турындағына. 30-шы елда қошқаннан соң, біраз ғана ауға жүгіріп кірем қазір. Советтар сөзінен қошқаннан соң, Қытайға кіріп, Қытайдан қуып шығара алар ма? Памир Тяньшан таулары арқылы, міне ол ноябрьде кіре Қытайға. Апрель-май яз айларында енді таудан Афганистан территориясына. Картадан қарасаң 670 километрлік жол. Әмма ол яза балта тимеген урманнар арқылы дейді. Тау урманнары бітеді ол. Міне шул сәфәрінгіне де аның бұлары бір нәфес фильм түшіріп, шулай бейді. Мен көбірек аның, мен тарихшы да төгіл бейтінді, мен көбірек қызықсындар ашына да аның фикір дүниясы. Шоң кірі мен аның тұрмыш елтұрында шулай секіртіп-секіртіп кіне. Міне шушы, мен әйттім, демек, 4-ші елден 30-ші елға қатілі шыр тұрында сөз бара қазір біздің. Мұнда ол саяси дайырада да өзін, мен әйтмәсім көрсеткен деп. Әмі бек зор үліш кеткен кіші. Міне бір үліші тұрында сізге әйттім, ислахат асаслары деген. Яғы ислахат асаслары нәрсе ол? Ол реформа негізләрі деп әйттегенде. Міне мүсілман, Россияда мүсілман тұрмышын өзгәрту үшін қабыл етілген міне бүтін қарарлар, хүкімдер, документлар мүсілманлардың құрылтайларында. Міне бұл әлі бұл бір үліші ғана оның саяси ішшілігінің. Мәселен 4-ші жылда қайта дедім, 5-ші жылда революция халлері башланай ма? 2 жыл дауам етті. Міне шында ол Петербургта барып яши башлады. Империяның баш қаласы бетінде. Хатта университетқа вольный слушатель болып кірген деген хабар да бар. Яғни міне жүріп лекция тыңлар үшін ғана болса да оланда шулай кірген емес. Шул хұқық бойынша. Шушы жылдарда Петербургта тұра башлағанда ол таныша біздің Абдурашид Хазрат Ибрагим білен. Білесіздер енді ондай кішіні. Абдурашид Хазрат ол Россия мұсылмандарының саяси харекетлеріне өзлерін саясат объекті боларақ туя башалары негіз салушы кіші. Болмаған ол бізде андай бір. Мұсылманнар саяси күш боларақ Россия мұсылмандары өзлерін көрсет алмаған. Көрсетмеген аңаршы. Міне мұны ұйыштырып жіберуші шушы Абдурашид Хазрат болған. Әм ол уақытта Абдурашид Хазрат Петербурда
газета шығара башлы Үлфәт есімлі, яғни дұслық, бірлік шындай. Хәм шушында Бегеев аның білен бірге шушы газетада ішлей. Бегеевнің мына мен қарап шықтым, 83, барысы бірге 85 мі 83 мі номері шыққан ол газетінің. Шында Бегеев имзасы білен 23-ләп, 25-ләп мәқәле бар. Анда байтақына мәқәлелер имзасыз келе, бәлкі текшерге керек. Стилистика, тіл яғынан аларының да Бегеевнікі бұл ихтимал. Әмі мен бір қашында Бегеевнің имзаламаған мәқәлесін көргенім ең. Мәқәле китап болсын. Шына көре, бәлкі Абдрашид Хазірет өзі язғандыр. Ол бит вулкан шекілі ташып тұрған ол. Әйе, анда бір-екі заглавны бірінші битті паласада деп етегін. Мәқәлелер Абдрашид Хазіретнікі әлбәтті. Әмі бүтін газетті тұташ Абдрашид Хазіретнікі бола алмайды. Бегеевнік айтым 85 сонда 27-ләп, 25-ләп мәқәле. 27 бұғай. Міне шағыштырып қарағыз. Бегеевнің бұл әлі саясетте бірінші адымнар ясаған уақыты. Әмі шушындай махаббат ұлпат бүйік күші янында әлбәтті көп нәрсеге үйренген деп аңлаймын. Абдрашид Хазіретін айтамын. Бегеевнің ұстазы бәлкі саясаттілігі. Чүнкі шыннан да алға таба Бегеев саяси теорияда өзін бүйік жақсы көрсеткен кіші. Саясат теориясында. Міне Абдрашид Хазірет теоретикте практикте, міне Бегеев саясат теориясын бүйік жақсы білген кіші болып шыға. Яғни міне шушы аралашу нәтижесінде деп ойлаймын. Міне бұл сухаман саясатта саясат, әмі ең мұхим ішіні бейді Мұса Джарулах ол уақытта ішілей шушы дини фикіріні құзғату үлкесінде. Башта ол басым ясы ислам дүниясында қашандыр бүйік, бік әхіметлі әсірлер язылған болған. Әмі олар уақыт ағышы білен жоғалғанлар. Жоғалғанлар, иқтибардан шүп қалғанлар алар. Міне олар қарай Құрән ғиліміне һәм фиқға. Фиқ ол ислам хұқуқы. Міне шушы, мен Бегеевні аңлауымша, ол әлі міне мен деп көрсетмей өзін. Ол көрсетті міне біздің шындай мирасымыз, біздің нешіктір иқтибардан шығып қалған байбірлерді көтеріп шығара ол, ол аларына ғарапша бастыра Қазанда. Бірінші кітабынан башлаймын. Ол атала Тарихул Құрән вәл Масахиф, ол Құрән һәм мұсхафлар тарихы, яғни қысқаша айтқанда Құрәннің жиылу тарихы. Әмі оның кіріш мәқәләсін ғана оқысаң да, кіріш үлішін ол кітапның. Онда Құрән түгіл, онда сөз бара мұсылман мәғариф системасын өзгертуінің керектігі турында. Яғни бір нәрсеге ярамаған қазір біздің мәғариф системасы дей, діни білім беру системасы. Оны өзгерту жолдарын тақдим етті. Міне шушындай кіріш білен башланып кеткен Құрән. Құрән тарихына, Құрәннің жиылу тарихына бағышланған бір әсер. Ол аны жазған бола енді Мисырда оқығанда оқ. Мында қайтқаш оларын бастырып шығара. Бұл кітабы ғарапша жазғанға көре. Міне қайта да бірінші кітабы ғарапша еме. Шу қатлы әхәмиетін көріп алып, аны Мисырда бастыралар. Мисырда бола Мұхаммед Абду есімлі мүфти һәм бик көрнікілі аны реформатор деп айттылар Рашид Риза. Реформатор түгел, исламны өлім халінден реаниматор деп айтырайым. Мен шундай кішілер бола. Бегеев шул Әл-Азхарда оқығанда енді олар білен танышып, олардан сабақ алып, олар білен аралашып қалған бола бетін. Мен шуңа көре олар аны білмей, өзі жіберген мол кітабын оларға. Алайда бұл ықтимал ұстазларына бөле кетпей ме? Хәрхалда олар Әл-Манар есімді журнал шығып келе, мен Мисырда енді дини матбуғат арасында ең бірінші орында тұрған Әл-Манар. Шунда аның, мен мен көрдім, ана айтар тулайын басылған деп, қарқалда бір үлішін көрдім мен басылған табырға насип болды. Яғни, еп-еш кіші бірінші кітап яза, аны енді әлі бит Мисыр деп айту, әлі Асқар деп кін айту, әлі нету өл, ол бит Ағысманлы империяның бір үліші, бік мұстақил болса да саяси яқтан. Әмі бойынды танулы деген сөз Мисырда ғана түгіл. Бұл бік зор танылу меніңше Османлы империясында үк. Османлы империясы деп айтқанда түріклер, ақылы түріклер яратмайлар. Дәулеті Османи ғалия деп айтуны яратылар. Хәм ол дұрысты. Бейік Османлы дәулеті. Бұлай сөзің айындан ғана. Яғни мені шойтанула башы. Әйінде мені
Алга тагы биринчи китап чыгарабыз ушу 4-чи, 5-чи, 6-чы, 7-чи, 8-чи, 9-чы жылдарда. Көбүрөөк ретроспектива тарыхка карап, мына бул китап керек бизге, бул китап. Улаларга адаптация жасап, кириш макалалар жазып, араб тилинде бастыра. Ну, ансы аңлашыла, чөнки биздин шакирттер араб тилин азмы көпмө үйрөнөлөр бит инде. Эмме барысы да окуй алган деп мен ойлой алмайм. Аны окуу үчүн эме биш баш керек. Шакирт окулгана өтмөй ул китапка жетмей. Хам Бигиевнин бир китабын мына Аль-Муватта исимли китап мекен ул. Аль-Муватта деген китап ул тержиме айтсак тауда таулар арасында жүрүшүн сукмак саала бит эме эле кая барабыз бир сукмак мына ушул проторенный путь тау жол тау сукмагы деп дүрүсүрөк. Мына ушундай бир китапты көтөрүп алып чыгабы. Бурунгу биздин мусулман дүйнөсүнүн умум мусулман дүйнөсүнүн мирасына караган бик кыйматтуу китап шулай кунтулган була. Аны Россияда чыкканын билип алгач ушул Туниста галимдер ушундай китап чыккан экен биздинчи көн туткан бизан эдеги Бигиевден көрүп өзлөрүндө бастыралар. Яны Бигиев кузгатып жибере. Бул укукка караган, фикка караган бик ахамияттуу китап. Эмме акырын-акырын менин аңлавымча Бигиев булай гана иш итүүнүн бик натыйжалуу болмогун аңлап мекен. Чүнки ул чындыкта айтам бит, мына анын шушундай китаплары, шушундай кызматы ул аңлайышлуу була, ул укулурлук була факат бик зур галимдер тарабынан гана. Гади шакирттер шитте калалар. Айтам бит, алардын эле акылы жете турган түгүл. Шуңа күрө алга таба мына анын жазган китапларында шакирттер үчүн деп асызыклап барабыз ар убакыт. Бул китабын шакирттер үчүн деп. Шуңа күрө менимче анын стратегиясы өзгөрө. Ул зур галимдерге атап кана түгел, ул хазыр жаза башлый. Ул хатта жаңа бир диний әдәбият жанры тудыра. Ул атап жаза башлый гади халыкка. Гади халыкка дегени бик жогору материаллар түгел. Әмінә өзінің фикірләрі білен ұртақлаша башылды. Аның фикірләрі дегенде ол бит сафсата сатып отыру түгіл. Аны реформатор деп әйтерге әраталар. Бәлкі ол эффекті бойынша шығы реформаторлыққа тіңдірінде. Әмі аның мақсаты бұла кіші ақылын, мүсілманларының ақылын, фикірләулерін өстіріп жіберу, қузғатып, ұятып жіберу, емі? Аңа стимул беріп жіберу. Мен шушы фикірләрі білен көпне көрген кіші енді ол уақытта. Әмі негені ясса да айтан бармақтан суырып шығарылған әйбір түгіл, ол қара уақыт дәлелер кетіре. Құрәннен болсын, сүннәттен болсын. Шулай айтып Бигиев халыққа таба бұрыла, яшілерге таба бұрыла. Хәм яшілерге отап яза башлай. Хәм яңа жанр тудыра. Міне бұсы бик әхәмиятлі әйбір. Ол дини ғилімні популярлаштыру. Міне әлек бит, ол қазір де шулай. Кіші мұллаға қарай да, мұна мұлла біле, мен білмейм. Еме? Бигиев мұна шушы нашар көрінішіні өзгертірге алынған. Яғни ғади халық та білерге тиіш. Ислам дінінің нәрсе екенін, аның рухын ұл дінінің, аның тағлиматын популярлаштыру бұл. Яғни кіші енді мұллаға барып, сұрау беріп, сұрау алмайша қайтып кетмей, ала да Бигиевтің кітабын. Өзің бір шыған сұрауларға шулардан жауаптар таба. Мына шундай юнайлыш башлап жиберел. Инде тагын бир эки вакыйга бу дәврден. 1909 жылда Бигиев Казанда жашаган дәвринде Казан басмаларында хаталар таба. Ул типографик хаталар була. Аның өзүнүн тарыхы бар, чөнки империяда шундай ихтияж тугач Куран бастыруу деген. Мусулман халк, мусулмандар үчүн. Кимдерге юклерге бу үчүн? Албетте татарларга. А кимдер аны Петербургда? Эки харбий бир Осман исимли була Муратов булгай. Мына мадраса бүтүрүп, армияга элегип, шунда аннары шушы офицерлар ихтибарына эме? Аларга приказ келген киши тауып берерге Куран жыйырга. Алар шрифт жасап, азмы көп билимдери болгон, ягъни аларны шушы типография билерлер. Акча бирелер, мына сиздин вазифаңыз Куран гранкалары жасап бастыра башлап. Яғни хаталар шундан ук башланган болса керек. Бигиев шушы хаталарын барлап чыга 60-тан артык, 70-ке якын хата табал, хариф хатасы. Хәм 9-нчы жылда Казанда шушындай хабар тарала. Имеш ниндидер бир шапырык, әллә каян Казан кишиләре түгел имеш.
кайын келіп шыққандыр, Құранда хаталар бар емеш, скандал мұнда башлана. Бек зұрғауға, емеш-мемешлер, ғайбәт кейті. Ақыр шепті біздің Юнус бай бұл халге ашықлы кірту үшін өзінің үйінде екі жиылыш, бұл біргіне жиылыш планлаштырғандыр бәлкі, екі жиылыш өткерге мәжбір бола. Ол үйірт қазірді есен, үшер үзіліп кіші жиыла бұл феврал айлары. Аның торында Сағит Рәмиев репортаж алып бара, анар ол айрым китап болып шыға, Рәмиевнің әйтек шушы вақиға торындағы журналистик нәрсесі обзор. Хәм китапның екінші әртісі Мұса Жарылықының топқан хоталары. Мен шушында екі үліштен ғибәрет болған бір китап шыққына енді қалын төгілім. Екі аны оқысаң, анда әкәмет қәлілер бар енді, анда ол журналист болары кішілерінің қылықларын да бір-екі сөз білігіне көрсетіп оларында. Анда нәрсегіне болмай, оның бойынша бір спектакл түшіріп бола. Шушы жиылышта болған қәлілер, шушы Сағит Рәмиев язылышында, оның көрсетуінде нешік болған бек көңілі. Көңілі де ғибретілді. Қар қәлде нәтижеде башта Бегеевні көре алмаған бұл кішілер, оның хақлығын тонырға мәжбір болар, шынки гәптен сөз ішке көшкеш, Бегеев шығарып көрсетті, мен хата, мында хата, мында хата. Бегеев әйтіре керек Құран хафиз кіші, Құран ниеттен білуші. Құран хафиз ғана түгіл, Құранның жиде оқылышы бар. Ең кең таралғандары. Оларының ғана түгіл, шындықта Құранның 10 оқылышы бар. Онысын да яттан білген кіші. Яғни бір сөз міне фәленше оқыларға мүмкін, түрлі харекелер өзгеруге мүмкін емес. Міне 10 түрлі оқылышы бар шында. Онысын да яттан білген кіші, шоңа күрә онда Бегеевке қаршы көтеріліп дәшелік кіші болмағанды дұрысын әйткенде. Міне көрсете башлағаш, қарағыз. Олар бетінде аңғара түгіл, әлбетте олар бетін суқыған, һәм хатан, бұлай біне біз күніге бізді, қарайбыз да, хатаны көрмейбіз, әбіреу кетіп түртіп көрсетсе, біз әйтішінен да хата еш. Міне олар да таныларға мәжбір оған. Таныуына түгіл, бұлар ішінің неқадар хатар екенін аңлап алып, чүнкі Құранның рәсімі өзгәрі, рәсім нәрсе ол, ол Құранның рәсми сүрәті, графикасы, яғни язылышы деп әйтік. Міне шу, Сағит Рәмиев язған китапта, менімше бәлкі Бегеевлен бірге қошқандырдыр олар есіміне, тасих, рәсім, хат, Құран, яғни Құран язылышын дүрісілеу деп тәржіме айтып бола. Шушы жиылыштан соң мақсус комиссия ұйыша, бұл қазан ғалимдерін, дин ғалимдерін. Хамалар қабат бұл хаттарын барлап шығып, Бегеевнің дүрісілігін расылап, танып, мұсылман типографияларына, ең тігі өзәкілерге, мәселен, шулық Мисырға, Истанбулға, бәлкім тағын қазан басмалары бітті таралған бола. Біздің грантқылар білен тігі тұшқы ислам дүниясыда Құран бастырылған бола. Чүнкі оқылыш үшін бек жайлы. Болып шыға ол біздің шрифт. Шуларға циркуляр жіберілер, шындыршыны хаталар бар екен, деп еме. Шуларын енді дүрісілерге тағдим етіп. Міне перестройка заманлары башланып, бізде қазан басмалары репринт етіп бастырыла башлады. Әмі Бегеев тұрында білмейдік. Олар шулы қатары бен шығып келді, мен шағыштырып қарағанам бар. Міне қазір сұңғы йылардағына 17-де мекен біздің диния назареті Бегеевнің хаталарын да іске алып, аннары мен амыфти әйткені тағын бірінші хата табылды әлі деп, олар шушы дүрісіліп, компьютерда жиып, яңа қазан басмасы ясадылар, көргеніңіз бар мекен. Нихаят Бегеевнің мұнан 100 жылдан артық башлаған іші нәтижеге кетірді. Қазір қазан басмасында хаталар жоқ. Міне бұсы бір вақиға. Шулық 9-шы жыл бойында күз оқу сезоны башлана, Мұса әфендіні Риза Хазірет Оренбурға Хусейния мәдресіне шақыртып ала, оқытырға. Хәм Бегеев онда бірінші дәріс алып бара, бірінші түрлі дисциплина бойынша, шыларын бірсі диндер тарихы бола. Хәм шушы дәрісілер дауамында онда әлі ішкі интрига бола, онда Хусейнияге ректор деп әйтегенде белгіленерге тиеш бола. Анда Риза Фахриддин өзі кандидат бола, Мұса Жарылықында кандидат етіп қабыл етушілер бола, яғни астыртын ішілер барағанда Фахриддинге қаршы да Бегеевінде шулайтып кандидат болары қабыл етушілер өзілері
мени бутурга тилеген кишилер шунда шунда ишлепме яки мутавалиетте жүрөпме. Мында бик шундай кызыклы буталчык бир ситуация бар. Аны текшересе. Көп нерсе ачылырга мүмкүн эле. Амма мына маалым болганы Муса Бегиев шушы дәресләрендә шәкертләрне менә шушы нәрсә белән таныштыра. Илаһи мәрхәмәт бурханнары, Аллаһ мәрхәмәтенең дәлилләре дип әйтик. Дигән китап булып чыга. Аның нигезендә Аллаһтан мәрхәмәте шулкадәр киң, шуңа күрә кайчанда булса бөтен кешеләр җәһәннәмнән чыгарылачак, һәм җәннәт иясе ителәчәк. Дигән фикер ишеттерә ул шәкертләргә. Һәм ул әйтә, бу минем фикрем түгел, дип. Моны безнең шул ук Ибн Араби кебек бөек шәхесләр, Бистамилар, Зунун, Мисрилар әйткән булганнар. Әгәр тирәнгәрәк кереп карасаң, менә хәзер безнең фәнни методология, ул христиан дөньясында да булган икән андый мәсьәлә куелышы. Менә мәсьәләне алар әйткәннәр, христиан, ну, Гайса килгәнче яшәп булган кешеләрнең хәле нинди? Җәһәннәмгә керәчәкме алар? Менә шундый фикер йөреше булган һәр хәлдә. Һәм Ислам дөньясында да булган андай. Һәм ул мәсьәлә хәл ителгән хәтта. Бигиев бит әйтә, ул миндә берни аңлык әйтмин, миндә фақат булган әйбәне күтәреп күрсәтәм ди. Әмма үзеннән алда ук шушы фикерләрен әйткән ул галимнәрдән аермалы буларак, Бигиев мантык кешесе буларак Коръәннән дәлилләр китерә башлый. Һәм ике дәлил сүннәттән барысы бергә 12 менә мин хәтерләмчә, 10 дәлил Коръәннән һәм икесе сүннәттән. Җәһәннәмнең бетәчәге турында. Ул хадисләрнең берсе исендә, Аллаһ Тәгалә ун титәмен дигән пәйгамбәребез алейхиссәлам, җәһәннәм җимереләчәк нәрсәләрнең иң беренчесе булачак дигән. Җимерелгән, димәк, юкка чыккан. Ә җаннар бит үлемсез, алар бит җәһәннәм җимерелсә дә юкка чыга алмыйлар. Кая китсен алар? Димәк, җәннәткә. Әмма иң мөһиме монда Коръән дәлилләре. Бигиев бөтенләй менә шушы әсәрендә, мин Бигиевны шушы әсәреннән өйрәнә башладым, дөресен әйткәндә. Рәхмәт Илаһи Бурханнары аның үз исеме. Мин аны алганым жуқалыгы өчен. Мин әйтәм, тиз генә карап чыгам нәрсә, диссертация язар өчен материал җыярга кирәк. Ул булып чыкты, минем аңлавымча, Бигиевның фәлсәфи мирасының йөзек кашы. Иң югары нуктасы. Аның фәлсәфи динне аңлау дөньясының, менә фәлсәфи дип әйтәм шуңа күрә. Динне фәлсәфи күзлектән аңлауның иң югары нуктасы шушы китап булып чыкты. Һәм мин аны өйрәнә, безне инде өйрәттеләр бит инде укырга. Бер теге иске татар теле дип әйтәбез. Бу китапны кулыма алгач, мин килеп төртелдем дә, узак кына аптырап жүрдем, бу нәрсә дип. Үзе татарча да кебек, әмма татарча түгел ул. Фәхретдиннең теле аңа якын да килми. Фәхретдин укып була. Бигиевне юк. Ана шуңа күрә аның теленә дә нәрсә әйтим, билгеләмә бирү үзе бер фәнни проблема булып тора. Менә мин аны әйтәм, урысча әйткәндә татар-османский дип әйтәм мин аны. Миңа каршы чыгучылар да бар, ул татар-османский түгел. Мин аны әйтерим османский дип тә хәтта. Әмма мин әз генә мөмкинлек бирәм, люфт калдырам мин, чөнки ул бит инде безнекләр өчен дә язган. Ягъни аны безнекләр дә укырга тиешле әдәбият булган ул. Османлыда яшәүче укымышлылар да аны әлбәттә укый алганнар. Монда килеп чыга безнең Бигиев шушы теле белән ике галәмне, Россия мөселманнары галәме һәм Османлы галәмен тоташтырырга тырышкан ул. Ике дөньяга да атап язган ул. Мондагылар өчен, менә безнекләр өчен, Бигиев телен аңлар өчен әз генә көчәнергә кирәк булгандыр бәлки. Османлар иркен аңлаганнар, анысында минем шигем юк. Күрәсеңме, Бигиев яңа бер тел иҗат иткән. Аның бик якын дусты Гаяз Исхакый бер вакыт сүгеп атып, әллә ни телдә яза, чуваш теле дип тә әйтеп аткан була. Ягъни аңлашылмый торган, менә чуашлар да төркиләр, без аны арсыяшта аңларлык түгел бөтенләй. Шу хәтле ара җырагайган безнең. Менә шуңа күрә аптыраганнан әле тагын нәрсә дигән? Хәерче биштәре дигән. Мин әйтерем, Исхакыйның үзенең теленә әле, между прочим, имә?
Укып карагыз, анда да ким айтмышлы, университет бүтүрмәсәң бир нәрсә аңламыйсың. Әле шул тиле белән Бигиевке менә шамалап карагыз инде, Гаяз Хакы ни аңлап булмый. Иске татар теле түгел ул. Әле Бигиевне аңламаган күрә. Әмма барыбер Бигиевнең кыйлыгын танырга кирәк. Ике дөньяны тоташтырыр өчен ул махсус тел дә яза башлый. Менә аның эчтәлеге буенча ул тел 90%-ка османлы булсын. Аның бик әзелеше генә татарча, ул да булса без аңламый торган татарча ул. Менә шушы китапта Бигиев үзенең фәлсәфәсенең нигез асылларын безгә күрсәтеп калдырган. Аның идеясы шушы: Жәһәннәмнең бетәчәге һәм бөтен җаннарның җәннәткә керәчәге һәм ул аның дәлилле Коръан аятларына таянып, һәм менә мин бик мөһим нуктага җитәм хәзер. Бигиев безгә Коръанны бөтенләй башкача аңларга, бөтенләй башкача аңлау үрнәген китерә. Нинди ул? Мәсәлән, ул әйтә, мөселманнар да Коръанны укыганда да бөтен яхшы нәрсәләрне үз исәпләренә алалар. Менә бу мөселманнар турында әз генә Аллаһ Тәгаләнең ризасызлыгы күрсәт сиздерелгән аятлар ниләр? Алар инде мөселман булмаганнарга карый дип. Ә ул әйтә куясың монда, мөселман дигән сүз ди. Мәсәлән, Фатиха сүрәсен алам мин хәзер. Фатиха сүрәсенең 7-нче аятында нәрсә диелгән? Ихдина сирата, хәзер әйтәм. Сирата ләзин ангамта алейхим, ғайрил мағдуби алейхим, вәлә даллин. Бигиев бу аятке анализ ясамы, әмә мин Бигиевның методологиясына таянып, бу аятны шушылай тикшерп шықтым. Хәм ул бик уңышлы мисал минемчә, чөнки кайсы мөселманнан сорама, ләзин ангамта алейхим, кемнәр алар? Яғни, син неғмәтләндергәннәр юлы белән алып бар дип әйтелә. Аллаһ Тәгаләгә үтенеч белдерә: син безне үзең нигъмәтләндергәннәрнең юлы белән алып бар дип. Менә ул Бигиев методикасы белән мин Бигиев китергән мисалларында күтәрә алам. Әмма хәзергә шушы, чөнки аннары мин Бигиевнең бер тәфсирендә таптым, нәкъ шулай тәфсир иткән бу аятны. Мөселманнардан сорасаң, бу кемнәр турында? Алар әйтәчәк, әлбәттә мөселманнар турында дип. Менә безне Аллаһта нигъмәтләндерде ислам белән. Ул бит һәр вакыт яңгырап тора торган сүзләр. Ислам нигъмәтләре өчен, дин нигъмәтләре өчен, иман нигъмәте өчен дип. Хәер, ярар. Кемнәр ул гайрил мәгдуби име, вәлә даллин? Алар әйтәчәкләр, һәм аны бармактан суырып чыгармый мөселманнар. Аларны шулай өйрәтәләр. Тәфсирләрдән өйрәтәләр, мәдрәсәләрдә. Булар аның төрлечә әйтәләр. Аллаһның ачуын чыгарганнар алар яһүдләр. Һәм адашучылар алар христианнар. Бар анда 3-нче төркемдә кертеп куючылар бу тәфсиренә күрә. Әмма анда христианнар дигән сүз юк, яһуд дигән сүз юк анда. Нигъмәтләндергән дигәндә дә мөселман сүзе юк. Ничә баны кеше үз исәбенә ала. Менә без мөселман, безне нигъмәтләндерде. Менә Бигиев шушы нәрсәне күрсәтеп, мөселманнарны бик зур хатага тарыганнарын күрсәтә. Үтергеч хатага хәтта. Үзләренә кабул итмә. Бу без, тегедә бусы менә без түгел. Булар ягъни Жәһәннәмдә жанашак, ә без җәннәткә керәчәкбез. Дөресен әйткәндә, җәмәгать, Коръәндә бар бер аят имә. Анда Аллаһ Тәгалә әйтә: "Берегез дә җәһәннәм турында әйтү, берегез дә аннан әйләнеп узмаячак" ди. Җәһәннәмнән берегез дә әйләнеп узмаячак ди. Мин мусламаннарга күрсәткәнем бар ул аят. Мен әйтәм, кемнәргә дәшә Аллаһ Тәгалә? Кафирләргә дәшә. Ә кафирләр укыймы мен әйтәм моны? Сез дип кемгә дәшә ул? Син мусламан, син укысыңчы. Менә син дигәндә Аллаһ Тәгалә сине шәп теге кешегә күчерәсең. Һәм иң тәкәбберләрен шунда тезләндереп калдырачакмын ди ул. Менә шундый аят бар хәтта. Аны Бигиев күтәрми, әмма менә шушы Коръәнне Коръән турында фикер йөртү, аны аңлау методологиясе белән кулланып, мен әллә нәрсә килеп чыганда. Мен бөтенләй башка аңлам. Шулай итеп Бигиев тә, ул әйтә менә бу аятта ди, җәннәт ияләре фәләннәр булачак дип әйтелгәндә ди, әйтелмәгән бит Казан имамнары, Истанбул хуҗалары, нимә Африкадагы синусиләр анда. Ягъни мусламаннарны төрле-төрле кемнәрне әйтә ул, берсендә Аллаһ тәтлә алмаган. Ул әйткәндә, хәерле кешеләр бар, һәм яман кешеләр бар дигән. Менә хәерлеләр җәннәт иясе. Һәм Бигиевне нәҗә килә. Үзенең китапларын берсендә ул әйтә, хәтта кешелек дөньясы өчен хәерле гамәл кылган яки фәнни ачышлар ясаган, яңа технологияр уйлап тапкан, нимә кешенең тормышын җиңеләйтә торган бер нәрсә уйлап чыгарган яки ниндидер
көңіліне рахаттық бере тұрған сәнғат әсәрі болсын ижат еткен кішілер, олар исламда да, чөнки олар шын мағынада Аллаһ Тағаланың әмірін өтеушілер дей. Мұны бұл ақылға сыймаслығы бір. Бізге айтасың ғой, арбит, бізде ұлына тұр, бізде айтасың, бисмилла айтмаған ба, сенің хайырлы амалың қабыл етілмейді. Әбу Гейф айта, кішінің ниетінен тұрады. Аллаһ Тағала айта, Құранда мен сіздің көңіліңізге қараймын дей, қияфетіңізге қараймын дей, байлығыңызға қараймын дей. Яғни шу хатлы ойнатқыш кішіні ұйқыдан жұқлап ятқан мына бұл жанын дүбірдетіп ұятып, хақиқатын көрсетті ки Бегиев шу хатлы кішілерге ауыр бола мұны қабыл етуге. Іме? Мұны қабыл ету барабарына ана Бегиевне, Бегиевке қаһарлар яудырып, аңа құл сілтеу олар сен жеңілірек болған. Нешік енді ол? Мына мен ғибадат қылам да, ғибадат қылмаған менің менен янаша яшаған кіші менің білен бірге жәннетте отырашақ ма? Ғафу етіл жәмәғат, мұндай жәннет, еме? Ол кімдер үшін жәннет бола? Міне қайшан да қайшан, менің шекіл, бұл дүнияда менің шекіл болмаған кіші жаһаннамда жаңада, міне анда менің үшін жәннет бола енді. Көресің мінді эгоизмді оқтарып шығарып, еме? Ашып көрсету. Әлбетте кішіге ұялаған шайтан мұның қорқынышын тыйып, кішіде нәфрет оята башлы Бегиевке қарсы. Чөнки кіші мұны қабыл етсе, ол Құранды бүтінәй башқаша аңлай башлайды. Аллаһтың мәрхәмәтінің нәрсе екенін ол бүтінәй башқаша аңлай башлайды. Құранды бүтінәй башқаша аңлай башлайды. Міне шуңа күрә мен айтам. Бегиевнің бұл кітабы һәм аның бар әлі үстәмәсе инсандарның ғақида илаһиләренә бір назар, яғни кішілерінің Аллаһқа инануларына бір қараш деген үстәмә бар кішкене. Шушында Бегиевнің бүтін фәлсәфәсі. Мұннан соң бір нәрсе язмаса да, бір нәрсе язмаса да, ислам фәлсәфәсі, ислам дині фәлсәфәсі тарихында аның дәрежесіне ерішкен кіші жоқ. Қазіргі күнде де жоқ. Анар енді мә тарихи яғына көшкенде бик зур скандал куба. Чөнки шәкіртләр дәррәу кубып Бегиевне күтәріп алалар. Шәкіртләр азапланып, әнә шул бір әжімлән яртышалы үйрәніп отыран әлі ол жәдит мәдрәсәсі бит бір ойлағанда. Анда да демек, бик үк разы болмаған олар, чөнки олар көріп тұра, мына орыс дүниесі еме, олар неше кетіп яшайды, олардан инде білім. Тілесің бе, тілемейсің бе, бар бит, көрелер, олар бит шәһәрләргә килеп оқыйлар. Шушы оқынамда Ғалия мәдрәсе болған бит шәһәр мәдрәсе, Қазанда болсын, Оренбурда болсын. Неше оларның, мына Бегиев нәрсе әйтті, бұл бит шәкірттерде туған сұрау. Неше оларныңға шундай тұрмыш алға бара, әнше біз хаман шул не, үткенге табынып ятудан айырыла алмайбыз. Бегиев әйтә, әгәр Аллаһ Тәғала Құранда әйткән икән, шушы динне бүтін диннәрдән үстін қоярмын деп, дейме? Шушы нендә, шушы Илаһи мәрхәмәтен дәлилләр исемле китабында әйтә. Әгәр Аллаһ Тәғала Құранда шушыны вәгъдә әйткән икән, әйдәгез қарық шын барлыққа дей. Аллаһ Тәғала бу динне бүтін диннәрдән үстін еткен бе? Дині білен бірге әлбетті шул дині тұтушылар көзді тұтыла. Мүсілманлар бұ дүния білен идара етеді. Мүсілманлар дүрсен еткенде хұрлықлы халдеді. Дүния білен бүтінөй башқалар идара етеді. Әне шулық Фатихада мүсілманлар көнігілген бет әйтірге адашушылар, андайма Аллахның ашуын шығарышылар идара ете болып шыға. Хәм ұлайта Құранда бір аят бәді бір қашында Аллах тағаләді, иман иелер үстінен кәфірлеріні идара ету үші итмәсдей. Мұны нешік аңларға? Шын барлыққа қорықта нешік аңларға мұндай? Кім білен соң Аллах Тағала? Яки ол алдаған дей біздің де Құранда дей. Сізіне шушы динні көтерешекмін деп дей. Бұл ақылға сыятырған нәрсе түгілді. Аллах Тағала алдақшы түгілді. Әйткен екен демек шулай. Демек біздің исламны аңлауымыз дұрыс түгілді. Ислам ол бұрынғы китапларға, китаплар дегенде аңларға керек. Ол китапларда фәлсәфә кәләм деп аталады. Кәләм. Бізде ол китапларын әлі де үйренеді. Әлі де олар міне енді изге дәрежесіне жеткірілген китаплар болып қабыл етіле ме, изге китаплар болып. Міне оны білуге керек, башыңды жарсаң да. Әбу Гейф айтты, кәләм китапларын аны кішілер жазған. Ол китапларына түгел, ол шүпілікке тұтып ата. Ол хатта тұтып ата бүтін тәфсирлерін де. Тәфсирлерден келген зияннан көбірек зиян түш кітап жоқ, әсәр, міне шул әдәбият түрі, жанры, ме, тәфсир. Ең зор зиян келтірушілер тәфсири дейді ислам дүниесіне, мұсылмандардың фикірлеуіне. Мұны нинди қиюлық керек ол заманда мындай сөздер айту үшін. Мына Дин ва мағишет деген журнал бик қарсы шыға. Ол Оренбурдағы ол уақытта Диния назараты деп айтамын, шуның органы була. Бұлар енді отнасына
20 мақала Бигифе қаршы. Яғни журнал ойға 4 мәртебе шығып қойды. Міне бір ойға анда 40 мақала, 50 мақала бола Бигифе қаршы, шушы аның Илахи мәрхәмәт дәлелдеріне қаршы, аннары уразанлар бола әлі басқа мәселелер. Ләғнәтләр яудыралар. Әмма ул дин ва мәгъшәт бер тарафтан анда да галимнәр язган бит, дин галимнәре. Без аларны әйтәбез кадимчеләр дип. Кадимчеләрне хай күтәреп җирүчләр дә бар. Булгандыр аларның да хәерле яклары. Әмма менә Мөхәммәд Мәхдиевнең бер мәкаләсен укыганда мин күрдем. Бу дин ва мәгъшәтне актарып чыккан әлеге заманда, укысай дәврендә үк. Диссертация язганда мөгаен. Һәм ул менә аның минем сүнүту аның бәйләмәсе. Буларды дин турында сүз йөртеп, дин ва мәгъшәт кә язучыларын әйтү. Ахыр чиктә, ягъни редакция стратегиясын хәтта зурлап әйткәндә. Аларды шушы бер яктан дини мәсьәләләр күтәреп, дин турында тәгълимат җиткереп кешеләргә эшләргә тиеш булса, ахыр чиктә порнографияга тәгәрәп төшкәннәр дип бирә Мөхәммәд Мәхдиев шушы журналга бәяне. Порнография дигәндә, монда инде җинси мөнәсәбәтләр мәсьәләсе килеп чыга. Ягъни аларны кызыксындырганы менә больной вопрос. Аларга фәлсәфә кирәк түгел, аларга кирәк түгел кешене тәрбияләү. Менә син мусламан булганга күрә генә әллә кем түгел, син бер кем түгел әле. Синең яндагы христиан булсын, яһуд булсын. Син аларга менә бу әйтеп беренче йөреп киереп карарга тиеш түгел. Алар синең шикелле үк кешеләр. Ул Коръәндә дә бар бит, анда да Аллаһ Тәгалә әйтә, алар арасында да игелек бәндәләр бар ди. Ягъни менә бу минем бу шушы чыгыш беренче мәртәбә яңгырады инде ул. Мөселманнар, әгәр кешелек дөньясына менә шушы Бигиф безнең исебезгә төшергән мирасны, исебезгә төшергән, мин әйтмим, уйлап чыгарган, һәм аның китергән дәлилләре белән бергә күтәреп чыгып, менә бөтен милләтләр, бөтен диннәр җыелышып утырганда, менә шушыны без чыгарып күрсәтсәк аларга, менә безнең исламда нәрсә. Бигиф шулай дип әйтә ул. Әгәр ди бу нәрсә исламда булмаса да, ди, име, шушы Илаһи мәрхәмәтнең гомумилеге дигән нәрсә булмаса да, аны уйлап чыгарга кирәк булыр иде. Аны уйлап чыгарасы ул бар ди. Һәм менә шушы нәрсә белән генә дә без бөтен халыкларны исламга карата алабыз. Чөнки бер диндә дә мондай бер юк ди. Әнчә без аны яшереп утырырга тиеш. Тәфсирләр бу тагына күрә генәме ди? Далой тәфсирләрен алай булса. Тәфсир ул кеше язган әйбер. Аллаһның сүзен турыдан-туры үзебез укып, үзебез аңлап эш итәргә тиешбез ди. Тәрбияләргә тиешбез үзебезнең рухи дөньябызны. Һәм шуннан да карагыз нәрсә килеп чыга. Фатиха сүрәсенә әйләнеп кайтам мин хәзер. Аның 7-нче аятенә килеп чыга. Бар бәндәләр арасында бар Аллаһ Тәгалә тарафыннан ниғмәтләндерелгәннәр. Әтиге адашучылар һәм Аллаһның ачуын чыгаручылар нәрсә була инде бу очракта? Җәмәгат, мен аларга карап, аны Бигиф тә әйтә, менә мин әле тәрҗемә әйтәм, әле дә әйтә ул, менә шуш көннәрдә тәрҗемә әйтәм. Әллә ни кадәр гарәп теле белгечләре ди, име гарәп телендә туып сөйләшеп үскән кешеләр ди. Нишә бар шу хадигенә әйберләрен аңламаганнар Коръәндә ди. Менә мин шушыны алам да Фатиха сүрәсенә шушы дәгъваны Бигиевне китерәм дә туры килә. Сез бит гарәп теле белгечләр, нишә сез шушы аятның грамматика ягыннан анализламадыгыз дөрес итеп. Мантык ягыннан, Коръән рухына туры килү ягыннан нишә? Алар икенче грамматика бар бит әле. Менә үйне кирпичтән иген шикелле, үйең нинди генә булмасын, бары кирпичтән үйләү. Грамматика шушы кирпичләр ул. Аны инкар итеп булмый. Үйнең формасын була, теге бәхәскә куйып, бу миңа ашамый дип. Ә кирпичне син беренче алмыйсың. Кирпич ул башыңа суксаң да кирпич булып кала. Менә ул грамматиканы карасагыз ул аятта. Килеп чыга нигъмәтләндерелгәннәр нең ике сыйфаты. Аллаһ Тәгаләнең аларга ачуы чыкмый. Хәмәр алашмыйлар. Аллаһ Тәгаләнең ягъни кешене нигъмәтләндерүнең күренеше, чагылышы ул кеше Аллаһтан ачуын чыгармый. Һәм ул адашмый. Һәм Аллаһ Тәгалә нигъмәтләндермәй кешене шундый булганы өчен. Аллаһ Тәгалә шундый иткәне өчен нигъмәтләндергән булып чыга. Ягъни хәсит кәрәк китеп карасак, без нәрсә килеп чыга? Кешеләр ике төркемгә бүленгән. Берәүләре хәйерле, берәүләре яман. Яманнар хәйерлегә таба үрмәләргә тиеш. Бетте. Бер нинди дин буенча да милләт буенча бүленеш юк. Һәм шушы йөздән караганда, әлбәттә, Коръән бөтен кешелек дөньясына аталган китап дип без хәзер кычкырып әйтә алабыз. Мөселманнарга гына түгел. Әтеге җәһәннәм турындагы китерне бит мисал. Бу кафирләргә әйтелгән сүз дип. Менә сорау бирсәң, кафирләр бит аны укымыйлар Коръәнне ул бит сиңа дип әйтелгән. Син бит аны укыйсың. Син уларга тиеш түгелмени, бу миңа карата әйтелгән бит. Җәһәннәмгә керәчәксең дип. Менә шундый әле күп ачышлар көтә безне Коръәндә дә.
әлігі де баяға мен ашушы Бегеев бізге берген методика негізінде. Хәм тәфсир дейдем мен. Өз уақытында Бегеев тәфсир яза башлаған. Ул атала фиқхул Құран деп. Аны ұқып қарамасаң, оңларға мүмкін Құранда фиқх мәселелері деп шықтырай ма? Аулалай түгіл. Фиқх ол дұрыслікті, аның хұқуқ деген, хұқуқ ғылымы деген аңламы ол екіншіл. Фиқх ол тирентін аңлау, Аллах тәкімні сүйсе, жұңа фиқх берір деген. Яғни әйбірлерінің асылын көру, көрінішлерінің асылын көру. Еме? Кіші мәселен нәрсе сөйле, әсенен тіл түбін көресің. Нәрсе ішле, әсенен ғамәлінің асылын көресің. Мәселен, қиянатшы бит қара вақыт қарап тұрышқа жүнілі ғамәл қаларға мүмкін. Әсенен ұшымды көріп тұрасың қиянат қылған. Еме, әтлік ішілегенін. Фиқ хашушы. Қам, ол өзінің тәфсирін аты фиқ құл Құран деп, Құранны тирентін аңлау деп. Хәм бұл тәфсирінің бізге мәлім әліге біргіне үліші 30-40-50 битлік китап мекені брошюры деп айтық дейін. Анда берілген Фатиха сүрәсінің хәм Бақара сүрәсінің бірінші үш аятының тәфсирі. Мен шушы 40-50 хәйіп түгел қатырләмін бит. Хәм шушында Фатиханы мен қорадым, Бегеев шулай аңлаған. Шыннан да икегіне түркім кіші дин түгіл, дин бойынша бөлініш түгіл, милләт бойынша түгіл. Хайырлы амал қылушылар бар. Хәм әлі бұл мұңа Аллах тәлі неғметлендіруін ерішмегендер бар әлі. Міне шолуына. Аманлары келіп шықты Бегеев кінәту. Бегеев кім білген? Аның китабын көтеріп қараған ек. Богуславский шулай тәржіме еткен Бегеевқа қатылы әлі. Аманлары міне көптен түгіл өліп кетті. Мәскеуде бір шарқият білгіші Шитфар есімді ханым. Бетси Яковлевна Шитфар. Ол өзінің ұлда Құран орысшаға тәржіме еткен кіші. Ол да Фатиха сүрәсінің шушы аятын шушылай тәржіме еткен. Яғни грамматика білгішлері, әгер үстінен тәфсир тұрмаса, шулай дұрыс тәржіме етеді. Міне, көресіз ме, мен Бегеевнің фикір дүниесі турында сөйлеу жеңілірек те, көңілірек те. Әмі біз сөйлеуіз бит әлі қазір 30-шы жылға қатылы уақиғалар турында, әмі? Революция. Революция дедім де, 17-ші жыл аңғар шыққан нихәтлі китап бар әлі. Бірсін болса айтып кетем, ол да болса ұзын күндерде руза. Бұл китапта әлленше мұхим мәселе қойылған. Руза мәселесі ғана түгіл. Хәм аның китап ішінде тағын бір айрым китап деп қабыл етерлік сәфәрнәме бар. Яғни Бегеев нәрседен башлай? Петербургта ақ түндер уақытында Лутфулла Исхаков болғанда бір аның досты. Паркта Летний сад болай, ойта мен түнне дей, түн ортасында газет оқып отырамын. Лутфулла хазірет келіп шықты. Отырдық, сөйлештік, хәм бұларда фикір туған, айда Финляндияға барып Құяш байымағанын көрейік әлі. Неше екен. Китай бұла Финляндияға. Мен шу Финляндияға бару айрым бір әсер болып, әдәби әсер. Бойында дини трактат түгіл. Оқылырлық әйбір. Шынды финнар тұрмышы турында, алардың әдәп тәртіп турында, айма алардағы чисталық, пұхтәлік, исі кетіп язы. Біздің поездларда дей, Россияда жүгінді. Талаш, ызғыш, қышқырыш, нәрсеген әжіқ дей, бұларда дей. Барысы да шиста кейінген, тыныш, ұтырып бара, балар жүгіріп жүрмейді, бүтінісі шындай тыйнақ дей, станция келіп тұқ дей, халық шығып буфетқа ашыйла, шведский стол ол заманда болған. Билет аласың, төленген станцияда тұқ дей, онда әзірленген табынлар, кішілер кіріп, пассажирлар кіріп ашыйлар, ұтырып дауам еті, бұла шоққатып, екі татар бара мұғжизаларын көріп. Әйінде ең зор мұғжиза, бұла шушы Рова-Ниеми деген шәһәрге барып жетті, полярный круг деп айтабыз, еме? Түнек құтып нәрсе деп айтыға. Ға, мен қатырламын. Бұл бүтін астрономик терминология Бегеевнің шариғат не үшін рояны, яғни айның көрінуін иқтибарға алған, түгі айларыны белгілеу, рамазанны белгілеу үшін. Астрономик трактат. Терминология керек болса, мен мәселен, астрономия татар тілінде оқытабыз десек, шында бүтініс. Ә қазірге шушы Рова-Ниеми шәһәріне барып жеттіңдер. Аннан әлінчедір километр шеттерек Авасаксы деген тау бар. Туристлар жүретін ауырын екен. Олар как раз туристлар шушы жайғы ұзын күндерде Құяш байым етірған. Мына бұл июньнің нәрсе 20-лері, еме? Мында сөз бара нақ мына шушы июньнің 20-лері турында. Чүнки тегінде әлі Құяш ұфыққа тиіп кетті. Мында ол мына олар мен басар тау башына қарап тұралар. Хәм ол нәфис тіл ұстасы боларақ өзін көрсетті Бегеев. Шушы тетірендіргіш уақиғаны көріп, ол аның тұрында бік матур әдәби әсер язып қалдыра. Бірнеше абзасылы.
кыяшның нишек итеп кызган табашы келе барып уфукка тимесе тауга менмесен көрүнмөй, ягъни тауга менерге керек болгон. Уфукка тимесе бир мәлгә туктап турган шикелле һәм яңадан хәрәкәт итү, бизди Аллаһ акбар дип анда тәкбирләр әйтә башым, туристлар кычкыра башлар, исләре китә инде бу хәлгә. Шундый бик тәсирле вакыйга кичергән була. Һәм мусульманнарның мөгаен дөньяда беренчесе дөрес кутупка барып, баемаган кояшны күреп, ничек бу хәлдә ураза тотырга дигән мәсьәләне, бармактан суырып чыгарып кына түгел, үз күзләрен күреп, җигетләр шуннан кояш баемы нишлибез? Менә шу мәсьәләне ул шишә, шушы Озын көннәрдә Руза исемле китабында ике сүз белән генә әйткәндә ул әйтә, андый вакытларда ди ул ди ураза тоту ни тиеш түгел. Шундый шартларда калган мусульманнарга. Ни аның өчен кафарат фидия түлисе дә түгел. Ягъни тутылмаган ураза өчен түләп тә була бит. Юк. Тегесе дә булса. Һәм карагыз, аның мондай фикергә килүенең нигезендә нәрсә ята? Ул әйтә, күз алдыгызга китергез ди, шушы озын җәйге көннәрдә ураза тотырга мәҗбүр булып, шахталарда интегүчеләр ди. Иген кырларында интегүчеләрдей. Аларның хәлен күз алдыгызга китергездей. Бу бит кешене, кешедә нәфрәт кенә уята исламга карата. Аллаһ та безгә әйткән Коранда ди, бу динне сезгә җиңеллек өчен бирдем ди, тормышыгызны кыйнлаштыру өчен түгел ди. Соң безнең чын барлыгыбыз Коран аятендә туры килми. Аллаһ тәгалә әйткәнгә туры килми безнең тормышыбыз. Ни өчен без интегергә тиеш шу хәтлеме? Без ди, Аллаһ та Коранда шундый тормышны җиңеләйтү фәлсәфәсенә корган икән ди, беренчедән. Икенчедән, төрле фарызларны үтәмә өчен менә шарт мөмкинлекләр генә түгел, ә тиеш билгеле бер шартларда үтәлмәскә рөхсәт ителүен ди. Аллаһ та салган Коранга ди, без ди аны чыгарып күрсәтмибез ди. Аны күрсәтергә кирәк ди. Шу очракта ди халыкның ди исламга мәхәббәте арташак кына ди. Мин үземне дә әйтәмне хәтерлим. Ул күпне күргән сугышта булган, пленда булган уразалар тотып нитеп яшәде инде ул. Бер вакыт үзәргә мәҗбүр булган уразасын чыдарлык булмаган, кырда эшләргә кирәк. Сез һәммәгез дә беләсез җәйге шәлләнең нәрсә икәнен, шулай бит. Ә кеше бит гынахлы булдым дип үзен битеренеп җире бит уланнары. Менә шушы озын көннәрдә Руза. Әлбәттә, аңа да каршы чыгалар. Османлы империясендә әйттем бит, Осман телендә яза дип. Бигифнең китаплары анда да таратыла, сатыла. Һәм менә бу Рәхмәт Илаһи Бурханнары, Озын көннәрдә Руза исемле китаплары төгәл әйткәндә, Османлы империясе Шәйхул Исламы Мустафа Сабри әфәнде тарафыннан сату өчен тыела, махсус циркуляр бөтен китап кибетләренә, китап оптималлаучыларга Бигифнең китапларын алмаска сатмаска. Шунда Османлының зыялылары күтәрелеп чыгалар. Бу карарга каршылык белдереп, демонстрацияларга ук җитмәгәндер, әмма матбугат сәхифәләрендә шундый бер туфан башлана. Ничек инде менә китаплар тыергаймы? Һәм Мустафа Сабри ахыр чиктә шушы карарын кире ала. Бигеф китапларына юл ачыла яңадан. Ягъни аларны дин күзлегеннән ул бит инде Шейхул Ислам ул самый главный мусульманин дип әйтик Осман империясында. Безнең шәй мөфти дип әйтәм, безнең мөфтиләр ул дәрәҗәдә түгел. Безнең мөфтиләр Татарстан мөфтиендә, фәлән ул мөфтие булам, ә бу империя мөфтие. Нимә? Шейхул Ислам шуңа күрә. Дәрәҗәсен карагыз. Бу кеше әлбәттә үзенең белеме күзлегеннән карап, мондай нәрсәләр безнең дин түгел. Мен Авалиулла хәзрәт мәрхүмдә әйткәне, Бигефнең бер китабын тәрҗемә итеп бетердем дә мин аңа. Аңарчы бастырган бер ике әйберне. Бусын, юк, бу Бигеев безнең дин түгел ул дип. Алмады. Менә Мустафа Сабри да шулай итеп тыеп караган, әмма барып чыкмаган. Халык каршы. Зыялылар каршы. Мен әйтмим теге Шабата урышлар каршы дип. Зыялылар, галимнәр каршы чыкканнар. Мустафа Сабри Бигеевкә ни хәтле каршы булса да, хәтта мен аның Төркиядә китабын таптым. Ислам муҗаддидләре дигән. Ягъни исламны ул дөрес атты, реформатор түгел, муҗаддидләр. Муҗаддидләр хәдисләрдә вәгъдә әйтелгән кешеләр дөресен әйткәндә, 100 ел саен килеп исламны яңартучылар.
ал хадисте вагда айтылган бир. Эми ал ислам мужаддидлери деп аларны мыскыл итүү үзүнөн, аларны танкыйтлоо үзүнөн ушул айтып исим кушуп, китабында титмесин тете. Ушул септен Бигиевке делеге онда. Мен аны у китабы менен тутуп карадым, көрдүм, анын ксерокописинде бар. Аны бир айланышка киртип жиберге керек эле. Шушу Мустафа Сабри Бигиев менен чирашып ага каршы турган киши өз вакытында айткан була, шушу ислам дүйнөсүндө, азыркы ислам дүйнөсүндө бахас кырылык дин турунда, диний илим турунда бахас кырылык бирден бир галим болсо, ул да болсо Муса Жарулах деп айтабы. Ойлоп карагыз шуну. Бул бит инде оппонент, эме? Күндөш, күндөш, күндөш деп айтуу дурус да түгүл. Бигиев ким, хам Шейхул Ислам ким, деген ким социалдык дарежесине карасаң да эле. Амма ул аны тааный. Өзүнө тең итеп бахас кырылык бирден бир галим эди. Мына ушу Мустафа Сабри менен биздин Муса Жарулла Бигиев Кахиреде бир зиратта аталар азыр. Энди мен узун күндөргө, узун күндөрдө Рузага айланып кайтам, атам бир эки кызыклуу фикир бар. Улда болсо хатын-кызга кабылашыла. Мына коя ураза, коя хатын-кыз эме? Бигиев шулай жазып, көп эсерлеринде анын китаптын тышкырына чыгарылган темагына түгүл, мына ойкап барабы. Шу катыл айтырга тилеген айбылары көп болгон анын мына бир гана тема менен шектелене алмаган. Узун күндөрдө Рузада ул ушул эсептен хатын-кыз маселеси турунда жазды. Хам ул айта, мына бизде таралган дей, хам улардын чыгынын да көрсөтө. Ислам динине яхудият, исраилият деп аталат. Шулардын нерсе деп айтайм, диний легендалар, мифологияларына кирген көп айбылар биздин исламга кеткендер дей. Христиан дининен сүрөп кирген айбылар бар дей. Алардын исламда исламга бир катнашы да жок. Әмі шушы Исраилият арқасында ислам дейіне өтіп кірген қатын-қызын гүнахлы болуы турындағы бір түшінші, гүнах шығанағы, Адам ғалейсәм жәннәттің құлақ қағуының сәбәпшісі, бұлары қатын-қызға мінәсәбәт еме? Хәм аның, бұсы екінші мәселе, аның зағифлігі, хәр аңа да бір өздеріз. Яғни, ол айтырға әтілей, хәм Құранның дәлелер кетіріп, ол көрсәте, Адамның жәһәннәмнең құлақ қағуында ғайыплы түгіл, Хава. Адам өзі ғайыплы. Ол аны грамматика атайынып, фиғил юнайшыларын көрсетіп, еме? Ол айта, Аллах та әлі дәшмеген Хаваға дей. Бар әлі. Аллах та түгі, шайтан. Шайтан дәшмеген дей. Аллах та әлі тыйғанда дәшмеген дей, Адамға гіне дей. Икісіне де дәшкен дей. Әйінде Ират хатын қыз үстінден қойылған екен, міне, оның үшін қойғыртып тұрушы, еме? Оның апекун боларақ, еме? Хужасы деп айтмайм мен. Хатын қызын таянышы. Бұлары қойылған екен Құранда шулай. Бұл сұрақта да қарар адамда еді де, хатта Хауа айтқан болса да, айда барыға әлі ашыға әлі деп. Ол айтырға тиіші жоқ деп. Ол айтмаған деп. Өзі ғайыпты деп Хауа түгіл деп. Әлі мына мен сөйлесем сізге хатын турында ғана оның кита башладым бит мен хатын турында. Жылы-жылы айтыңлар айығыз. Хам қабырғадан яратылған болу қатын қызын. Мені де мұны көтері болғанлар да мәғанасын оңламыша ол хадисінің дей, жүрелер дей, қатын қыз не ол? Неполнацын дейбін дей ме? Әлімен өзінде оқыған бар бір діни китапта, неге ер кіші қартайған сайын матурая бара? Әншеп қатын қыз емсізлене бара қартайған сайын. Мені бұл діни китап бұл. Шынке деп ол аңлата, мана язған ғалим, ол мұғайын бек өзі білен ғұрурланғандыр шушын ойлап шағырғандан соң. Жер, кімде, ер кішіні дей, ол бетті Аллахта жерден яратқан дей. Шын күрек қортая-қортая, ер кіші дей, шынды матурая бара дей. Ахатын қызын ол иттен яратқан дей, шын күрек ол сирек ит шекілді шынды халге келіп бара дей. Міне, хатын қызға мен әсәбәт бұл. Әбегиев айта, Аллахта шынды деп яратты дей, хатын қызын дей, ер кішіден кәмелірек дей. Хам ир кіші дей, ол дей хатын қызын тәхеттігіне боларға тейіш дей. Міне шулай. Әлбәтті сөз иман иелері турында бара. Чүнкі хар кімге тәхет болсаң, а иманы болмаса, аннары бек өкініш болар шулай. Біз әлі 17 жылдан шығып кете алмаймыз. Ярар, революция өтті кетті, Бигиев аны башта қабыл ете, газеті шығара башлай. Әмма бек тез аңлап алады большевиктердің алдақшылары екенін. Хам 17 жылда менің білуімше аның соңғы китабы шыға. Хам аннан соң енді ол бастырмай, ол язағына аның шушы дәуірде 17-ден 30-а қатылы жазған китаплары 33-ші жылда Берлинде, 35-ші жылда Қахиреде шығарау. Яғни қашарға мәжбүр бола.
Кошал, мен кино сценарийин якулаганда синопсис деген бир бар, анда шундай үчүн нерсе алдым. Худ совет жыйылада бирөө мен айта, ул деген айласын ташлап кеткен нерсе бизге андай кеше турунда кино дей. Мен айтам сиз мусулман көзлөгүнөн карагыз мейди. Ага берилген кыйлем, Алла Таала Куранда айта, кайлагыз, балаларыгыз, байлыгыз, угулларыгыз сиздин ишин бир фитне гына дей. Башка жерде Алла Таала айта, эгер да сизди балаларыгыздын байлыгына, анда кәсибиңизне Аллахтан үстүнрөк койсоңуз, бир кайба дей. Ме? Яғни Аллахта сойырға үйреті. Яғни білім берген екен шуқатты әбегиф ол аңлаған аңан енді білім берілгенін. Ол мүсілман боларақ бұл ғилімді сақылап қаларға тиіш болған. Хам қарағыз Аллахта нендей мұғжиза қыла. Бегиф қоша, мен аны қазір тігі кіші енді ғайыпле от, ол ташлап кетті. Әбі ол қашқан көрі ғайләні сүрәлер Ленинградтан, хам алар блокадаға ләкмелер соңында. Хам есен қалалар. А хөкүмәтнең кулы күтәрелми, чөнки шухатлы бөек кеше була, репрессияга тартамы. Кемнәрне генә әйме, титеп атмаганны, Әбигиевнең гаиләсенә кагылмаганны, Аллаһ Таала саклаган. Шуңа күрә бер дә гаепләргә ярамый ташлап киткән. Ул шухатлы үкенеп яши, хатынын ташлап киткәнне. Бөтен балаларын, аның китапларын укыса, аны җыламыйча уку мөмкин түгел. Менә шулай итеп, әйттем инде Афганстанга, Афганстан патшасы каршы аланы. Мен бер Бигиевне тәкъдир итү презентация кылу Бигиевка бер формасы. Мен аның масштабын күрсәтәм. Кемнәр белән аралашкан, аны ничек кабул иткәннәр, аны ничек олылаганнар. Менә бу очракта Афганстан патшасы, король Надир Шах делегация җибәреп, кешенең бит даны үзеннән алда җигерә. Таулардан Бигиев Кытайдан качып, менә аны каршы алып, сарайга урнаштырып, бездә кал. Менә сиңа мәдрәсә, менә сиңа китапхана, менә сиңа шәкертләр. Теләсәң нишә? Нима? Бездә генә кал. Афганстан короле әйтә. Вәлиулла хәзрәт мәрхүм миңа әйткән, ул журналист кына булган дип. Бигиевне. Бар әле син журналист булып кына, син кем кемгә кирәк син анда? Менә шулай итеп, Бигиев калмаганда, аның ниятләре зурдан була, ул зато Надир Шах аңа паспорт ясата, чөнки ул паспортсыз качкан, нелегал бит. Загранпаспорт, һәм Төркиядә паспорт алганчы, менә ничә ел дәвамында ул шу афган паспорты белән афган гражданы буларак сәфәр итә. Менә бу инде 30-нчы елдан соң үлгәнче тәмам 49-нчы елда бу тоташ бер туктаусыз сәфәр була. Монда мин кыска гына әйтеп әйтеп үтерәем, ме? Монда мәсәлән, Ближний Восток, Якын Көнчыгышка барып, ул шигырлык динен ирәне әлі көптен түгіне бір күнделігінде таптым. Багдадтан Тегеранға сәфәрін язау бір-екі үш бітті. Шул сәфәрді көргенлерін, кешіргенлерін. Бұғали Синаның қабірін зиярат қылған язау. Яғни болған халлер не үшін Ирақ білен Иран? Чүнкі анда шығайлар еші, ол шығайлықын еріп, аларға, аларың ғалимлері біле ұшырашып, сұраулар беріп. Менә мин белгәнчә хәзер шул заманның 7 зур галиме Бигиевнең сорауларына язып 7 китап яза, 7 кеше. Менә аларның икесе миндә бар, иншалла башкалар да җыйлар. Гарәп телендә язылган Бигиев гарәп телендә сораулар бирә. Шигыл диненең кыяклары менә шигендә ул менә. Бу сөйләнеш ничек ничек сез мусламан буларак менә моны эшләй аласыз, менә моны ничек эшләй аласыз мусламан буларакмы? Шуңа каты сораулар, җитди сораулар куя. Берәүләр әйтерләре ләгънәт сиңа булсын дип. Мә, юк, бу галимнәр, бу әдәп ияләре, алар җаваплар язалар. Ихтирам. Һәм Бегеев шушы сәфәре нәтиҗәсендә, шигырьлек дөньясына булган сәфәре нәтиҗәсендә, шигырь инануларыннан, инануларын тукымасын сүтү өчен Шүре дигән китап яза. Әлбашыга финнақ да қайт әшшіға дейб атала. Исіміңе қарағыз бір, өзі бір сурет шекілі ме? Бизәк шекілі. Бұ китапны әлді ғарап дүниясы бастыра. Бегеевні шушы китап білен біледер. На гарәпләр белән сүннәләр бит, шигырьләр арасында һәр вакыт нәшүше. Шуңа күрә алар Бигиевнең бу китабын кулланалар. Әмма Бигиевнең анда мыскыл итү, кимсетү кебек нәрсәләр юк. Менә шун галим әдәп иясе өйрәнгән барып, үзенең ризасызлыгын анда аңламауны яткан мәсәләрне уртага куйган, күрсәткән, менә ничек мине аңлатырга дип. Шундый бер җитди әсәр. Аннары 35-нче ел менә бу 35 белән 36 аралары. Кахирәдә дә яшәп ала, анда беренче китабын бастыра гарәп телендә. Һәм аннары китеп бара 39-нчы елда Японияга, аны Габдрашт хәзрәт, инде Японияда урнашкан була ул вакытта күптән. Аны чакырып ала, кайберәү, минем белән ул Габдрашт хәзрәт чакыра, башкалар әйтә, башка кеше чакырган дип. Чөнки Токиода мәчет ачылышы була. Токиода ислам өммәте на нигез салучы безнең кем? Габдрашт хәзрәт. Менә шул тантанага Бигиевне чакыралар. Ул анда бара пароход белән Японияга, алло,
ушу неде токтоп алып азыркы Ява утурабы. Анда бир күндөлүгүндө жазабы ушундай-ушундай бурунгу бир Куран таптым деп Мил шаарынын исимин издеп жатып турабы дедим. Ул болуп чыкты ни. Малайзиядагы бир шаар азырда бар. Шундан аңладым, беги шунда болгон экен деп. Ягъни пароход менен Японияга бара, анда ушу штонтонарда катнашабы. Элкеге дуслар ұшырашалар көрші, соғыш башланып кетті. Бірінші бүтін дүния соғышы сентябрь айында, 39-да. Жынасын Бегеев Япониядан отына Түркияге тезізгіне барып тірек. Әмі Индия арқылы өткенде Британия хүкіметі міскін бір Бегеевні электіреп алып түрмеге отырды. Мені масштаб. Қытайна әліп, Қытайға кіргеш бет, аңа қуып шығарту, конвой жіберіп. Қытайның японлар басып алған. Ақ офицерлар исірішіп ұтыралар, армия қатілі қазақлар жинлер қошқын белогвардейцылар еме, Қытайда ұтыралар. Қытайның іші ек аларда, бір Бегеев келіп кірген, қазіргі ұйғырлар ешітіран жерге. Бекин қайда да, ұйғырлар қайда еме, бір елінің екі башы. Ек, мақсус конвой жіберіп, қолға алып, анысы ренжітмелер, түрмеге атынлар, әмі Афганистан шегіне, мен ашыл таулар арқылы етіп қойып, гулей деп, шығарып жіберелер. Қытайның башқа мәшақаты ек еме, уақытта еме. Масштаб дегенін. Индияда қолға алынғаннан соң, ол 6 айға яқын түрмеде ята. Оның қолға алынған хабары барып ереше Бхапал князіне, губернатор, тегі Британия уақытында губернатор бола. Лік султан, онда шындай мұстақыл князіліклер бола, султанатлар деп айттек. Еме Индия, лік міне мұсылмандар қоған бей мағул дәулетінің қолдықлары шушы султанатлар бола. Хәр кім өзіне хұжағында. Мені шушы Бахапал есімлі кенезілікнің губернаторы ол вақытта, мұны біліп алып, Бегеевіне сұрап ала Британия колониал администрациясынан, бұл күшін жәбірлерге ерамы түрмеді, мұны мен өзімі сұрайымы алым, ұшында әдем рәтлі шартларда ешесін, домашний арест формасында. Бір қоя қошмайшақ, өзім жауапын өз үстіме алам, емі? Мені шулай деп, ол Бегеевіні түрмеді шіріп ятудан елып ала. Хәм өзінің сарайында орнаштырып, Бегеев шында 39-дан алып 46-ға хәтлі Индияда яши болып шыға. 9 китап яза, мен білгені 9. Бүтін сығар әптілінде, бүтін кремін, китапларын сатылышынан кіреген кремні ол бағышлы Хиндістан мұсылманларының екінші бүтін дүния соғыс қырларында халак болған ғаскерилерінің балаларына, ятим қалған балаларына. Өз кісіні жеп отырмаған. Міне, әлі ол кітапларын барысы да табылмады, бір-екісі, міне, кітабы сүнінен де шығып келе ала берса, тағын бір-екісі мұғайын, міне, бірсі түптігіл білім тәржіме етілі қазір, олар ғарап тілінде. Шыннан соң, енді Жаруллах барып шыға Түркияға, сұңғы иылары оның шында өте, паспорт, оңа, яңа паспорт юлайлар, хәм шында шыға, оның татаршаға тәржіме айткен, ол уақыттайын түрікшеге қазір болып шыға. Тәржіме айткен Құр'әнін бастыру мәселесі қолқа. Бұсы ойырым бір вақиға, мұнда қорар қылына ол китапны бастырға, бұл турда хабар берген журнал, хатта абуна ішлерін башлық шушы Құр'әнге яздыра, чүнкі язылған кіші оқша төлі, бұл проектін башқарып шығар үшін оқша керек болы. Бұлар қорар қылалар Түркияда бетінде латиницаға көшілген. Ғарап язуы жоқ. Шоңа көрі Бегеев риза болмай Құр'әнді латиницы білігіне шығарырға. Ол айта, яравына бір яғы болсын латиницы, но бір яғы болсын ғарапша. Шушына борыны ясар үшін ол шығып кетті Қахиреге Құр'әннің құл язмасы, тәржіменің құл язмасы да өзінде бола. Қахиреде оның мақсаты бола ғарапша Құр'ән, шушы ғарапша ертісін жиярға шында, шушы басманы. Хәм бұл үш үшіна барып шықмы, шынки шында ол вафат болып қала. Мені шында бейік күшінің бейік тұрмышы, хәм тамамланбаған бір іші. Хәм ол әлі біздің табылмады, ана мен үшіна шығып қарағаным. Ол тәржіменің құл язмасын Мисырдан қайтарғанлар бүтін архивы білен Түркияге. Түркияда ол сақланған башта парламент архивында. Башта тышқы ішілер министрігін аны алып қайтқан, аннары шында тапшырған парламент архивіне, ол архивтан аны кімдір алып шығып кеткен. Хәм мен Түркияда тышқы ішілер министрлігінде шушы өзім білген кішілерге көрішкенде мен айттылар, Айдар әфенді сен келгенше білішіп қойдым дей, тігі архивта жоқ, мұнда жоқ, шынан да ол біздің тышқы ішілер министрлігінде тапшырылған болған, аны архивы Қахиреде консульствоға тапшырылып.
бизге кайтартылган бир үлүшү Финляндия аркылуу кайтканы, ал Түркияга 76-жылы кайтып түшкөн архивинин бир үлүшү. Эмме де бу не шушу парламент архивинде жаткан чакта да анда да учёт фалан бик начар болгон. Кимдир аны алып чыгып кеткен. Мине. Демек ал кимдин шахси архивинде бу бахасыз биздин Куран тержимеси жата. Шуна чыгуу үмүтү сүнмөсө да бик зарыф үмүт. Бир мүгжиза болса гана. Мине мен булдырдыгым кадар сүйлөдүм. Инде тамамлайм суроолорго азырмын. Кыргызстан менен Кыргызстанда 6 китеп дегенсиз. 9 дейм. 9. Сиз ничек кимде кирасыз? Кимдер ошо издисиз аныкталган китептер? Менде уюшмалар менен Мында Аллах Таала жүрдү. Мына ойлоп гана карагыз, нерсе гана болмады. Мен Бегеев издеринен де бир китап жазсам, эми өзү бир мажара романы болушат. Ким гана жок. Мисалан, бир хазрат менен таанышырга насип болду Кахиреде Муса Жарулахтын кабирин издегенде, Өзбекстандан кеткен бир хазрат, шунда окуп жүрөдүр. Элде аралашабыз. Ниши кетип мен хазрат менен мына мен сүйлөр эми убакытыбыз эсе. Мына жутлугуп тыңлары келес, ул мугжиза ул шындыкта. Ярқынжан исимли хазрет. Ул анары Индияга китип, мен фалан китабын таптым деп бир нин жиберди. Кисе шу электронный форматта PDF-ын жиберди мен. Хазир ул китап мен тапшырдым Мәскәүдәге дусларыма, шу Мәскәү дине назаратында Думырев. Анда бик зур эш алып барыла, Бегеев мирасын кайтару буенча, анда тәрҗемә итәбез урыс тилине, татар тилине, онсына мин үстән турдым әйтәм, татарчага да кирәк, кабул иттеләр, Аллаһка шөкер, ул идеяны. Һәм менә алар изләр, кеше җибәреп, махсус Дамир хәзрәт Мухиддинов Хиндстанда мен дә бөтен сын аякка бастырдым изләр ди. Миннән исемлеген сорап алды ул китапларның, мин аңа исемлек әзерләп җибәрдем. Ягъни изләр, иншалла табылыр, чөнки анда да булмаса кая булсын ул тагын. Бу көндә дә урыс тату китабында түн булмаган җирдә кызык басқа дигән фикер. Түн булмаган җирдә генә түгел, менә безнең монда бит шафак та сүнмәй. Хәтта андый урында да тиеш түгел. Маска тиеш булмый. Тотмаска, әйе, бу ягъни дини вазифа тотмау. Дини вазифа уразан тотмау бу очракта. Кеше ни кадәр гөнаһлы булса, ул бары бер җәннәткә керәчәк дигән тәгълимәте бар икән әйбит. Әйе. Барсында да оңай фикер белән уятмыйлар. Әлбәттә, әлбәттә. Ана Камали белән алар нинди мөнәсәбәтләре була? Камали белән алар бергә укыйлар. Бу сәбәр Аляскарда фотография хәтта бар. Аннары Камали аркылы ул үзенең Халяҗифте белән таныша, чөнки алар Камалинең туганы була. Хаталашалар, ул нинди матур хатлар яза сиңа синең, ну, сиңлесе буламы, апасымы, хәтерләмим. Әйтәм, мин тарихчы түгел. Әмма шулай итеп алар үйләнешәләр һәм Чистайда алар үйләнешкән көндә май аенда 5-нче ел була микән ул. 500 кеше җыела татар зыялар, 500 аны атап була рәсми булмаган беренче татар мөселман корылтае дип. Бегеевнең туен. Шунда идея ту 6-нчы елда үткәрергә кирәк дип. Киләсе елда ягъни. Корылтай үткәрергә кирәк дигән идея шунда туа. Муса Жарулахның туе, никах туенда. Анара Камали дигән, менә мин хәзер шушы көннәрдә китап өстеннән кубып килдем. Камали язган була дини тәдбирләр исемле китап. Муса Жарулах титеп атып аңа тәнкыйт яза. Менә шушы китапны тәрҗемә итеп бетереп киләм хәзер. Титеп атып бик якын дусты бит инде бер уйлаганда. Шу хәтта принципиальный Платон мне друг, но истинно дороже имя. Бик мәсьәләләр буенча вак фикерләр дип тәрҗемә итсәм, ягъни Камали вак фикерләр әйткән була бик мәсьәләләр буенча. Бер нинди дини тәдбир. Дини тәдбир ул дини чаралар, мәдәни яхшырту, дини тормышны тергезү имя чаралары. Бер нинди шушында шара күрмәдем мин маңа 75 битлек китабында дип яза ул. Бу битнең титеп ату бөтенне. Тәнкыйтьле аерым-аерым позициялар, мен суфичылыкка каршы язган дип дөрес түгел дип, һәм башка һәм башка бик ни. Турысын әйтә торган кеше булган. Беләсезме, берәй-берәй әйтимә, менә белемле дигәннән Лубянкада ГПУда утырганда төрмәдә, аңа допрос бар, протокол бар. На каком основании вы входили в связи с представителями иностранного дипломатического корпуса Шумбера? Түрекләр жүрген була Советлар Союзында, теге дус вакытта Урта Азияда делегация үйрәнеп мусульманнар тормышынан да и так далее. Муса Бегеев шунда делегаттар белән аралашып, аларга мөрәҗәгать тапшыра, ул мөрәҗәгать парламентка, Ататүрккә дөресен әйткәндә, менә аңа укып бирегез, нишләтергә кирәк менә ішкі саясатын, дин білен хүкіметін неше кетіп яраштыра. Ол оқылмай, әмі құлға алыңына соң айты, аңа айтылар мен ішек сен, на каком основании? На основании того, что я представитель мусульман дейді Советского Союза.
Яғни, мына біз ғой екі кісі барып, мәселен, мында бір шетел дәулет басы екі делегация келсе ме парламентке, біз бұтанда барып сөйлеше алмаймыз. Ал барғанда сөйлескен, әлі документтер, кітаптар, фәлән фәзмет. Хәм маңа айтылар, а почему вы, на каком основании вы представляете мусульман дер Советский Союз? Ол айта, потому что я лучше всех знаю Коранды. Я лучше всех знаю Коранды. Мені башта ойлаған ему біраз ғана нескромно секілді. Аннары енді үйрене-үйрене. Шыннан да аңа жетерлік білім бойынша, Құранды білу бойынша башқа кіші болмаған. Ойлап қаразды, хатта Мәккеде ол Құранның ұн ұқылышын ұқытқан ғарапларға. Шындай хабар да бар. Айдар әфенді, мына халқымызда шындай бір мақал бар. Олим кішіге қорап тұруда өзі бір ғибадаттыр. Әлбетте, мына менде бүгін сізге, сізді тыңдадым, нәрсе тұрында ғана түгіл, сілегеніңізден ішік сілегеніңізді де ықтибар еттім. Әлбетте, мына ғалимның зиреклігі ол алтынға ие болудан қымбатырақ, сөздері де, білімі де саф күміштен үстінірек. Мына мен қазір сізге қысқа ғана айтып сөйлеймін. Түркияда болғанымды, көргенімді, оқығанымды түгіл, яшағанымды сөйлеймін. Бір уақыт Кайсери шәһәрендә бигифчылар һәм бигифка каршы булганнарның шәкәләшендә булдым, беләсезме? Шул кадәр шәкәләшү китте, мин хатта үземнең Уфадан булганымны әйтергә куштым. Әлбәттә, менә шунда мин бер галимнең чыгышын язып алдым хатта. Ну язып утырдым. Менә ул башлады. Дин вахийга таянган. Аның андагы бәхәсләр иксез шиксез булачак булган һәм шулай дәвам итәчәк. Дип әйтте. Шуннан соң шундый мисаллар китерде. Менә Бигиев. Күп илләрдә, күп дәүләтләрдә күп галимнәрнең китапларын актарган кеше. Әгәр дә бер галим башка дәүләтләрнең, милләтләрнең гыйлемен өйрәнмәсә, ул тормыш сахнасыннан югала. Дигән. Менә әлбәттә, шуннан соң Бигиев мондай мисаллар китергән үзенең хезмәтләрендә. Әгәр дә бер химия укытучысы химиядан башка бер нәрсә дә белмәсә, димәк ул химияны да җөнәтләп белми икән. Ә дин әһле дә диннән башка бер нәрсә дә белмәсә, ул динне дә белми. Һәм мондый кешеләр үзләренең артыннан милләтне яртып, милләтне коткара алмыйлар, сәламәтлек ярларына чыгара алмыйлар. Алмалары хакында бәян итте. Һәм Муса Бикиевнең тагын бер кешеле ни бар ул тәкәбер булмаган бар бер зур галим булса да, әгәр дә мин белмәгәннәремне аяк астыма кыстырап бара торган булсам, минем әллә кашан башым күккә тигән булыр иде. Дип әйтә. Күрәсезме? Нинди фикерләр? Мин инде менә әлбәттә динебездә мин Төркия галимнәрен ишкына әйтә, укып ишне бетерер ишне. Юк, иш намаз оқып кына тормыш дөнья тәгәрмәшенә әйләндереп булмый. Һәм менә Айдар әфәнде дөрес әйтте, бүгенге заманда 21-нче гасырның менә уже бер чиреге үтеп китеп бара. Ә Мөхәммәт өмәтендә трагедия. Алар арасында шәкәреш, арасында сектала. Йөзләгән түгел, меңләгән юнәлеш. Кайсы қоярын, һәм һәр берсе үлә язып, иң дөресе минем юк. Ә сез иң хаталы. Йөзесе дә, меңесе дә шулай итеп шәкәләшеп эшләр. Менә мин моны Мөхәммәт өмәтендәге трагедия дип кабул итәм. Шуның өчен менә бүген безнең йөрәкләрнең иң нечкә кылларын чирттегез. Бигеев турында күп нәрсә ишеткәнем, ләкин тагы да күбрәген инде дә белмәгәнмен икән. Сезгә зур рәхмәт. Сезгә кабат-кабат килегез. Иншалла. Безнең Уфадагы Ислам институтына да килеп, боларны сөйләгез. Бик кызыклы. Чөнки, әйе, менә Бигеевнең
білмесек бұл біздің бейігіміз, біз күшсіз. Оның тарихын, исламның тарихын білмесек, біз бақытсіз. Әйінді динімізді білмесек, біз ұрықсыз. Шоның үшін, мұна бүгін сіз бізді. Хәм бақытлы еттігіз, хәм күшлі, хәм ұрықлы. Сізге зор рахмет. Бізге келегіз, бізден ойрылмағыз. Орасында не үшін мұна Мұхаммед Ғалямның фикрін өмірді? Не үшін ислам дәулеті арасында бірдемдік жоқ? Құран бірлестіре алмаймын мен. Міне, шанасыз ма, жоқ ма? Әлі бүгін ғана тәржіме еткен сахифада Бегиев шул турда сөз алып бара. Бұл Камали китабына танқитінде. Ол айта, ислам дүниясында де фикір түрлілігі ол қорқыныш түгіл, ол боларға тиісті. Қалип бірлігі боларға тиісті. Міне, ол негізді. Қибла бірлігі шекілі, Аллах бірлігі шекілі, қалип бірлігі. Әмма бізде де керісінше айтқан, мен нақсыз айтқан сөз. Һәр кім өзінікін алға сыра, өз мәзһабын, бүтінісі қалғандары душман. Бізді де шо фикірлеріне бірләштіру, бірләштіріге тұрышып, де қалып бірліген жоғалттылар дей. Шыңа көрі, мен әмін нәрсе күрсіні бәйтем. Мұнда сөйлесі де сөйлесі, еме? Мен әні қат, әлі қазір есімі, әлі онлар кеш бөй, онлар ертегі де. Мен әбі да әйтілмәді, бұ да әйтілмәді, мен шо өзімді шо лектері бұтырашақ мұн? Әбі мүмкін түгіл барысында сыйдырығы. Мүмкін курсыларға дейш бұл, бірген лекция тұғын. Әйе, әйе, дұрыс айтасыз. Мен әлі біздің тұрай эфирда да тыңладылар лекцияны, әм бір егіп, мен бірген сұрау әйтеменді. Сұрарға қоша, мен бүгінгі уақыттағы Бегиев көздегінен шығып қорасаң, нәрсе ол ислам для татар или татар для ислама деп. Как это понимать? Сұрау керек. Мен Бегиев көздегенін айтсам, мен ол хатта өзінің әсерлерінде милләт деп айтты ол. Милләт деп айта, һәм оның үшін бір ислам үмметі бар. Түрлі тілдердә сөйләшә торган, айтам бит, фикер төрлелеге, милләтләр төрлелеге, тән төсләре төрле булсын, қалып бірлеге болырға тиеш. Шуңа күрә татар для ислама түгел, ислам для татар. Ислам для татар, ислам ғарәпләр өчен, ислам фарсылар өчен безне берләштерә торган. Безнең генә түгел, Бегиев хыялларында ул бөтен дөньяны, бөтен халыкларны берләштерәчәк. Ул аны һич тә шикләнмичә әйткән, киләчәктә дигән бөтен халыклар шушы дингә җыелышып берләшәчәкләр. Чөнки дөрес яшәргә һәркем матур итеп дөрес яшәсе килә. Һәм шуңа таба бара да ул барыбер. Менә шушы дәвам итәм шу сорауны. Ул бит инде менә 20-нче гасырның башында бит инде ул тестановление барган бит. Ул бит сорауны теге не мог теге милли хәрәкәттән мәскәп. Анда бит инде кайнаган бит инде милли хәрәкәт татар милли хәрәкәт дә бит инде Заки Вәлиди белән сорашкан бит инде бар бит инде аның ни булган бит курашлары мөнәсәбәте шушы милли хәрәкәткә татар милли хәрәкәтенә ул бер ничек тә әйтмәгән. Менә ул Ол бит абстрагироваться итеп әйтергә рәхәт, барыбызда без мөселманнар җиңел. Ә бит действительно совершать тайны. Действительно такова была, что уже национальный дух пробуждался, национальные республики, национальные государства возникали в начале 20 века. Вот он ул бит ну вакытта хан койнаган, аны бүтәндә одно дело оторванно говорит, вот ислам наше будущее. А конкретно монда бит инде безнең Башкортстан барлыкка килгән, Татарстан барлыкка килгән, Россия империясы калган бит инде. Ол бүтінде, как-то, аның бар мұшын дейтегі практически рассуждение на эту тему? Йоқ ма? Йоқ. Мен әмін айтам, ұшы қатлы жирак келешекке қорап үшіткен ол, жирак келешекке, жирак перспектива. Бүтін, ислам дейінің тұтушы бүтін милетлер олар бір. Ол қатта аны ешіттірген де ол фикірнендер конгрессларының бірсінде, бүтін мұсылман халықлары бір үммет деп. Аның үшін мен әбу дәулетлері үшіден шыны қойнаш, жин процесслар аның өчен икенче нәрсә булган. Максат алда. Яхшы спринтер ничек җигерә? Финишныга карап түгел, финишыннан җирәк карап җигерә. Менә Бегиев, менә шуңа шатам. Ул киләчәккә атылып эш иткән. Бөтен идеялары шуңа багышланган. Ә монда көн саен үзгәреп тора торган политик сәяси конъюнктураларга үтеп барып тормаган. Әлбәттә ул аңа кагылган, чөнки ул илдән дә китергән, кашырга мәҗбүр булган бит, нимә? Әмма бір қашанда эх менә бу советларны изергәй дигән сүз юғанда, ул киресенчә эх советлар союзы большевикларны әйтә ул. 20-нче елда Хожага бара, үзе әле генә аресттан чыккан кеше име, без дә бит 26-да аның сүргене бетә, 26-да аны сүргене вакытында Мисырга җибәрәләр катнашырга. Британия кабул итми. Шул 26-нче елның июлендә ул уже Мәккәдә конгресста катнаша. 27-дә Хаҗга бара, айыр мустакыл. Әле төрмәдән чыккан дип әйтегендә. Түтәге сүргеннән азат ителгән кеше чыгып китә Хаҗга. Менә шул Хаҗга барышлы аның бит инде хөкүмәткә, совет хөкүмәтенә карата инде бер
нәрсесе булырга тиеш, үпкәем рәнҗү. Әмма ул әйтә, большевикларды бу көнчыгыш сәясәтендә шухатлы зур югалтулар кисерделәр ди. Ягъни ул әйтергә тели, шухатлы зур эшләр эшләрләре көнчыгыш дөньясы мөселманнары берләшү өчен ди. Алар да бөтенсен бузып атып, әрәм иттеләр дә хәзер инде бер нәрсә үзгәртеп булмый дип яза ул шушы көндәлегендә. Менә бу нидә бар ул? Минем хаҗнама китабында бар ул сүзләр. Күрәсезме? Хәтта үзен рәнҗеткән хөкүмәткә каршы да ул бер сүз әйтмәй. Ул хәтта иммиграциядә яшәгәндә дә эх буларны җимереп атыргай дигән бер сүз дә юк. Шу хәтле патриот була ул, әйме? Ә нигә патриот була? Чөнки ул киләчәкне күрүе белән үзенең барыбер сез барыгыз да Аллаһ Тәгаләгә аның тәхет янына килеп баш яшәксез дигән аның шушындай бер хыял гына түгел инде, үмит дисәк тә, үмит тә ту. Нык ышаныч яшәгән анда. Шуңа күрә нәрсәгә кешене бүген гаепләргә? Әле ул айнымаган Аллаһ Тәгаләне туры юлга чыгармаган, аны да чыгарачак. Ул көн киләчәк. Менә шундый минем шагының фикерләре.